Армысыздар, құрметті ортақ әңгіме YouTube каналының оқырмандары. Бүгін бізде жаңа шығарылым, жаңа подкаст. Я, құрметті көрермендер, бүгінгі шығарылымның қонақтары Өрмештік Туайып ауылының әкімі деп айтсақ болады. Өзі ойыншы, ардагер қақпашы, ал мемлекеттік қызметкерлер арасындағы үздік қақпашы деп айтсақ болады. Облыс көлеміндегі өткен жылғы Б лиганың чемпионы, үздік жаттықтырушы Ахмет Олжас. Одан бөлек сол өткен жылғы чемпион болған Алға командасының ойыншысы. Но командаластарына үнемі жігерлендіріп жүретін, тактика құрып беретін осы жігіт. Жең қылып қуаныш. Тактика құрып беретін не қалай кетті? Мусулин командасы. Бүйтіп айтып жатқаны бар ғой бір жерде. Стас деп пойдешь туда, туда деп. Ой, дейсің, өйтіп орысша айтады одан жоқ. Сол қанашадан айтамын. Я, келесі қонағымыз қазіргі таңдағы мынау Б лигасының көш басында келе жатқан Теміржол колледжі командасының ойыншысы Дастан Көпбосынов бауырымыз. Хопа. Одан кейін қазіргі таңда екінші орында келе жатқан Бауырлар командасының ойыншысы, Қазалыдағы Әуесқойлар футбол лигасының төрешісі, ұйымдастырушысы Толыбай Еркебұлан бауырымыз келді. Және мен Достар 96 командасының ойыншысы, қақпашысы Абзал Жолтерек. Бүгін біздер Қазалыдағы Әуесқойлар футбол лигасы, соның ішінде Б лигасы жайында талқылайтын боламыз. Біздерін жаңа Абзал айтып кеткендей, ойыншы болғаннан кейін Абзал екеуміз Б лигасында ойнап жатырмыз. Сол себепті бүгінгі тізгінді жүргізушілікті Қойкенге береміз. Ой, рахмет. Сөзімізде шапалағымыз көп болып отыр. Кезіндегі мықты жайдарманшы, енді атақты Қызылордада ойнап жүрген квенчиктердің көбісі енді солардың қасында ойнадың ба? Қалай деп айтсам болады оны? Ойнады ғой. Олар да менің қасымда ойнады. Кейде мен де ойнадым қасында. Бірақ орталарында жарып жүрген сен ғой басында. Мейлі. Не көтерілмей қалдың? Көтерілуге болады. Көтеріліп қалған жоқ. Сендерді бейіп отырмын ғой. Мен ала беремін, жүргізе беремін ба? Иә. Рахмет жігіттер, барлықтарыңызға қайырлы кеш. Мүмкін бір-біріңізге қайырлы күн. Қай кезде көріп отырғандарыңыз өздеріңіз білесіздер. Жігіттер айтып өткендей, Б лигасын талқылаймыз. Бірден Б лигасын бастамас бұрын, былтырғы Б лигасын кішігірім өзіміздің осы бағдарламада қорытынды жіберейін деген ойымыз бар. Өйткені былтырғы награждениеде боксы болмай қалған. Сондықтан да сен бірден марапаттан бастадың ғой. Иә. Мен де осындай былтырғы мен марапатқа өзім Алға командасының ойыншысы ретінде өзім барғанмын. Ендеше диплом Қазалы ЛФ қыс 2022-2023 Б лигасы бірінші орын Алға командасы марапатталды деп награждениеге. Мынау және кубогы бар. Биыл алмасаң да былтыр алдың, енді құтты болсын. Және медалі бар. Медальдарын өзің кім Дастанға бересің ба? Бір жұғысты болсын деп бір жігіттерге бердің олар. Рахмет. Енді жай осы бірден беріп жіберейін. Сол Б лигасында үздік жаттықтырушы номинациясымен марапатталған Ахметов Олжас марапатталды. Яғни өзіне болған екен, мағыз құтты болсын. Және осындай статуэткасы бар. Рахмет, рахмет. Жігіттер, сендерге де жұғысты болсын. Әумин, әумин. Неге бұлай болып жатыр деп түсінбей отырған шығар. Соны біздер білеміз. Өйткені алдыңғы жылы Олжекең награждениенің уақытында іссапармен ауылда болған жоқ. Содан кейін кубокты көріп тұрғаны осы екен, жаңа өзі айтып жатыр ғой. Оған да мен үйді алып қойғанмын, бүгін әкеліп отырмын. Иә, енді рахмет. Енді бұл мен ол кезде Қызылорда облысының атынан мемлекеттік қызметкер арасынан республикалық сайыста болдым сол жақта. Енді содан бері осы Қойкең болып еді сол кезде. Ол кезде болмай қалдым да мына медаль, кубок, үздік жаттықтырушы алғыстарымен енді алып жатырмын. Сондықтан жігіттер жұғысты болсын. Енді мына жерде иә медальді бірінші орын медалін осы жерде енді мына ортақ әңгіме подкасттың енді Дастанның еңбегі бар ғой. Өзінің енді жұғысты болсын. Иә бірінші орында келе жатыр. Тем более бір очко разницамен келе жатыр. Осы жұғысты болсын деп осы иә өзіне тапсырайын. Мен Абзал, ашыған кетіп тұр ма? Осы екінші рет келуім осы подкастқа. Сол кезде бірінші рет келген кезімде шамалы бір сөзімнен бір қателік кеткен, жаңағы алдын ала айтып қойдым ба чемпион боламыз деп сол кезде Дастан айтқан, ол жеке әуелі ала деңіз біріншіден. Дуа болып тұр ғой. Иә. Құтты болсын, бәрің жұқсы болсын. Рахмет. Бүгін енді бағдарламада бір қызықты фактілер, қызықты әңгімелер айтылу керек деп ойлаймын. Жалпы Бауырлар командасы бір ауылдың бір жылы туылған жігіттері өздері бас қосып бұрындары негізі Еркөш Авангард командасында сол сияқты Манат Намыс командасында ойнаған болса биыл өздері бірігіп
бір команда болып шығады, бір үйдің балдарысы. Сондықтан жігіттерге жарайсың деп айту керек. Еркөш, жалпы Б-лигасы туралы, өздерің туралы кішігірім ақпарат өтсеңдер. Иә, ассалаумағалейкум. Біз Барса Елмес 11 деген районнан 95-ші жылғы жігіттеріміз, барлығымыз, ешқандай қоспамыз жоқ. Енді бұл бауырлар деп команданың атын қою себебі ауылда үлкен бізде турнир болады жыл сайынғы, дәстүрлі турнир. Сол турнирлерде жарып жүргенбіз енді. Бірінші орын алып, осы 3 жыл болды деп, бірінші орынды берген жоқпыз енді. Сол жерде Манаттың папасы дейміз ғой, біздің де әкеміз Сәкен. Өзіге ой салған етін осындай. Осы неге өздерің бір команда шығарып, өздерің бірге неге ойнамайсыңдар? Бір академия сасаптарың бар, академия қақпашыларың бар деп сөйтіп ойланып жүргенбіз. Негізі алдыңғы жылы шығамыз деп ойлағанбыз, бірақ енді бір себептерге байланысты шыға алмай қалдық. Енді биыл енді өзіміз сөйтіп балдардың өзінің настроймен өзің биыл шығайық. Қалай болса да деп өзің қойған настроймен шықтық енді. Енді бұл бауырлар командасының атын қоюда бір үлкен бір проблема болды. Баста жігіттер деп қояйық деді. Жігіттер 95 деп қояйық деді. Біреулер айтты, басқа деп қойыңдар деген сияқты. Енді өзіміздің ойласып барлығын енді бауырлар деп қойған себебіміз бар. Енді Құдай қалап осы биылдан бастап бір лигасына қатыстық. Нәтиже жаман емес. Пока екінші орындамыз, бірақ бірге де әлі үміт бар. Дұрыс, оң болсын. Енді ол бауырлар командасы өзің айтқандай Барса Келмейсің. Барса Келмейсің демейді, бесінші квартал дейді. Бесінші квартал деген, бірақ бесінші квартал көп деген кіріп кетуі мүмкін ғой. Көп деген нелер бар ғой, 11 бар, 12 бар, именно ойып тұрып, 11 деп. Мен айта беремін, сол Барса емес, Қазалының Бразилиясы деп айтуға болады. Көп мысалы Дәуірбек Тәжімбет деп атақты ойыншылар сол жақтан шыққан, енді біз олар да осы жігіттерге шыққан шығар деп ойлаймын. Көп кейінгі жастарда шығып жатыр бізден. Футболдың школасы ғой. Иә, школасы, иә. Футболдың мектебі деп айтсақ болады. Е, бас төреші Смағұл Жаслан ағамыз да бар. Жаслан, иә, кейінгі шыққан. Жалпы лигада еңбегі көп дейсің ғой жігіттерде. Осы лиганың дамуына да үлесін қосқан. Аудан футболының дамуына. Ол жекең мысалы. Одан кейін маған берейін депсің ғой деймін сізде. Өзім білемін ғой, мен өзім. Дұрыс, дұрыс. Жүргізушіге бағаламысың? Я енді Дастан, енді сенің посттарыңның стористеріне көбісі байқаймыз. Осы Темір жол колледжі дейді ма, Темір жол колледжінің көбісі біле бермейді. Баяғы КПТУ деген түсініктің қалыптасқан, иә. Мысалы сен өзің сторисің арқылы өте мұраттың жарнамалай отырып колледжіні кішігірім айтып жатырсың. Сабақта отқан, студенттермен отқан, не айтып отырасыңдар ғой. Расында да футбол көп қатты бір дамып кететін жағдайда емес та, былай енді Б-лигасында алдыңғы қатарда келесіңдер. Енді чемпион болып кетуін тілектеспіз, бірақ енді кішігірім колледж туралы айтып өтсеңдер. Енді ал қойке, мынау шығарымға шақырғаныңа рахмет. Көп шақыра бермеймін енді. Иә, былай болды. Ол бізде енді Қазалыда үш колледж бар. Иә, соның біреуі Қазалы көлік техникалық жоғары колледжі, сіздердің аймақтарыңызда орналасқан жоғары колледж ғой. Енді Қызылорда облысында санаулы ғой жоғары колледждер. Соның ішінде в основном теміржол мамандықтарын даярлайды. Одан бөлек жұмысшы мамандықтарда енді әртүрлі нелер бар. Соныменен барлығымыз футболмен ауырамыз. Мен негізі жаңа аманатта ойнайтын болдым басында. Алдыңғы жылда аманатта ойнадым. Сонымен жаңа Өтемұрат дегеннен шығады ғой, досым ғой енді. Өтемұратқа сәлем жолдаймын. Өтемұратқа бардым кабинетіне. Лиганың басталуында сол 2-3 күн қалды. Сол Өтемұратқа айттым, не істейсің, командада ма ойнайсың ба деп. Что-то команда жоқ, ешқандай настроениесі жоқ. Бірақ енді футболмен маған қарағанда қатты ауыратын. Сол ғой, күніне 2-3 тренировка қарамайды ол. Сөйттім да мен Өтемұрат, бірінші сол Өтемұратқа бола айттым, досым команда шығарамыз ба колледжден дедім, давай давай деді. Мен онда колледжге ойнаймын, жинақтайық балдарды, колледждің атынан команда шығарайық дедік. Басқа бардық. Қазір енді біздерге колледжге қазір студент тарту дейтін проблема бар. Проблема болып тұр, иә. Проблема. Басқа барып, енді осы әлеуметтік не дейді ғой жаңағы парақшалар. Иә. Соны пайдалана отырып, футбольный команда шығара отырып, біз агитация дедім да басқа. Дұрыс, наша жақта. Иә, әр мектепке барып та біз агитация жасап жүрік. Одан бөлек әр апта сайын біздің Қазалы осы кезде футболмен тынысталып отқаннан кейін неше түрлі жастар сол субботы воскресенье жиналады.
сол жерден біздің темір жол деген футболымызды көрсе, колледжімізді интерес қояды. Ойнап атқанымызды көрсе, олар қызығады. Дұрыс. Бұлай айтқанда реклама ғой енді. Соң бәрін басшыға айтып түсіндірдім. Басшы тұрып қолдады сонымен. Молодец, я жақсы идея деді. Не керек деді? Осындай осындай нәрселер керек деді. Без проблем сонымен футболымызды бәрін алып беріп, құрдық дейсіз ғой. Солайына құрып кеттік. Шүкір, әйтеуір бірінші орында келеді. Екі тур енді қиын болады. Ау енді өте мұрат деп атсың ғой дастан. Бір қызықты әңгімеге саласың, приколдар саласыңдар. Соңғы әңгімені естіп отырмын. Өте мұраттың машинасын ойнатайын деп отыр деген әңгіме. Қой жоқ, өтірік бол. Өтірік па? Өтірік, өтірік. Әшейін прикол ғой. Франк сын шығар деп ақшамды айнап отқан ғой. Екі шүмет алып тастайын деп. Ондай не емес. Просто жаңағыдай история түсіріп отырмын да әңгімеден әңгіме шықпайды. Бұлар темір жол колледжін насихаттап жүр ма? Әлде машинаны насихаттап жүр ма? Машина арқылы колледждерді насихаттап жүр ғой. Мен өте мұратты түсіремін. Футбол туралы айтып келатамын да, асхананың ішінде отырып түсіремін, одан ана біздің іштегі нелерді, тепловозды нектерді түсіремін, сөйтіп жәймеде... Сұрайды шығар бұл, қай мекеме, қай жақтып сұрайтын шығар өзің? Иә, сол ғой, астарында негізі агитация кетіп жатыр ғой. Дұрыс, дұрыс. Енді жаңа айтып отырсың ғой, біз құрылды деп. Менің ойымша, абзал білетін шығар, 5-6 жыл бұрын ба, Evolution деген команда сол колледжден құрылды. Сол мектептегі, колледждегі Сүйко деген ініміз, сол Evolution-ден большой команда. Ерғали Серікбол. Иә, Серікбол. Сол жақта жігіттерді колледждің мұғалімдерін қатыстыра отырып Evolution деген команда үлкен футболды ұйымдастырған кезде ол кезде LFS қазақ футбол лигасы болып тұрған кезде ұйымдастырып қателеспесем екінші орын ба алды сол чемпионаттан үлкен бір сол кезде де бір үлкен септігін тигізді деп ойлаймын сол Ахметов мырзаға сол кезде бір есімде қалған шығар енді ол да насихат менің ойымша иә иә содан кейінгі бірінші орын болайын деп тұр ғой деймін осы иә бұйыртса тілекшіміз иә әбекеңе берейік әбекең сөйлемей отырғаны біртүрлі екен демалысты отырсыңдар ғой жоқ негізі осы неде подкастта бар емес па көбінесе маған сообщение келетіндер сосын комментарий енді көп жаза бермейді көбісі білмеймін не екенін бірақ в основном сообщение келеді содан мына абзалдың дикциясынан сөйлегеннен кәдімгі демалатын жігіттер бар Абзалдың байқы, сол себепті Абзалды сөйлетейікші бір. Абеке, енді жалпы өзің команда туралы айтшы, қалай ол? Лига керек емес пе? Деңгейі қалай қазір сол жігіттердің? Лигадан да қосып айтасың ғой енді. Қайырлы кеш, құрметті ортақ әңгіме YouTube каналының көрермендері. Қойке рахмет көп-көп. Достар 96 командасы. Достар 96 командасы ол өткен жылы Б лигасынан бастады ғой негізі. Өздерінің сол жаңа өздерің айтқан ауылда аймақта ойнайды. Өткен жылы Б лигадан қола жүлдегерлер болу керек қателеспесе. Содан кейін жазғы лигаға ойнайтын болды да сонымен мен енді өзім 13-ші аймақта ойнап жүрген кезде енді өз құрдас жігіттер ғой бәрі. Сосын мен ішінде жаңағы басқа мектепте оқыса да құрдастарым параллель класста оқыған жігіттер бар. Сонымен бірге ойнайық. Конечно. Иә, өзің құрдастарыңмен ойнағандай болмайсың ғой бәрі. Өзіме сол рахат сияқты болып көрінді да енді барып ойнап сонымен сол жаққа жазға ойнадық ол жақта да үшінші орын алдық сөйттік та биылғы қысқа келді қысқа ол команда неге шықпайтын болған сөйтіп екі күн қалған кезде барып қосылатын болды қосылды енді команданың деңгейі бір енді қатты бір жоғары деңгейде чемпион болатындай деп мен өйтіп қатты асыр сілтеп айтпай ақ қойдым футбол көріп жүрген футбол ойнап жүрген адамдар жақсы біледі ғой жалпы өсу бар ма енді қазір неге жоқ деп ойлайсыз өсу бар ма деп жатырмын неге жоқ болады жақсы ғой иә олар өздерінен бөлек бұл команданың құрдастарынан бөлек жәймен ауылындағы сол өзінің ізіне еріп келе жатқан жас балдардың бәрін әкеліп қосып жатыр қатарға қосып қосып команданың құрамы жақсы қазір бір адамдай қазір ортаңғы деңгейде иә ортаңғы деңгейде бірінші орында тұрған қай команда темір жол ма ұтып жатық мысалы керек па сол көңілге цетка деп ойнап айтамын сондай жағдай ғой енді сөйтіп келдік та қазір деңгейі жақсы алдағы уақытта деп айтайыншы биыл енді мынау Б лигасын көбейіп кетті ғой команда 22 команда деген қазір шым шытырық 10-шы орында келе жатқан команда білмейміз екі тур қалды енді 10-шы орында келе жатқан команда чемпион бола алмайтын шығар бірақ бола алмайды сол бесеуінің арасындағы бір команда аяқ астынан чемпион болып кетуі мүмкін деген ой ғой алғашқы бестік десе алғашқы бестік сол чемпион болып кетуі өзара шешіледі бірақ бұл енді біздің футболдың аудандағы лиганың деңгейі ғой көтерілгені деңгейі алдағы уақытта енді біз С деп кете берсек тары қарай жарасады бізге жарасады мектептің оқушылары ойнап жатыр ғой былтырлар джуниор болды мысалы иә деңгей өскен болмаса сіз айтыңыз деп ойнап айтамын иә жүргізуші мырза сөзіңді бөлейін енді осы подкастқа байланысты иә енді мына шығарылымды көріп отырып кейбір командалар кейбір көрермендер бір не істеп дұрыс түсінбей қалмасын деп айтып жіберейін деп жатқанмын ғой подкастқа мен осыған кім қатысады деп неше рет мен история шығардым кім келеді айтар әңгімесі бар ма деген сияқты сосын ауылдық округтен неге ойыншылар жоқ ауылдық округ дегендей сұрақ келуі мүмкін
Олар не ешқайсынан ондай не барайық, қатсайық, айтамыз бар деген ұсыныс түскен жоқ. Хабарладым дейсің ғой. Главный мен хабарладым. Сол себепті ондай сұрақ болмасын деген. Болмасын. Мен қортындыла жүрген жоқ. Дұлажбен іш болды сонымен. Үндемеймін, бүйтіп қарап отырамын сырттан. Достар 96 командасы бір-екі жылдың ішінде үшінші орын. Алдағы уақытта жігіттер әрі қарай күш қосады деп сенемін. Қанша жүргенмен де нәтиже керек бәрібір. Екінші орын, бірінші орын чемпион болады деп сенемін. Алға жігіттер деп. Команда біргесің ғой. Команда біргемін қай кезде де. Сол жігіттермен бірге чемпион болайық. Бәрекелді. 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 Ол жігітке айтып жіберейік. Сен мен шыға берейін бұл мақсатқа. Немен тұрайып қалды? Подкаст деген негізі сұрақ емес қой. Әңгімеден әңгіме кете береді ғой. Мен иә, мен қазір өзім әңгіме айтшы. Давай. Жоқ, айтайыншы сен. Жоқ, айта бер. Айтпаймын. Мен де айтпаймын. Бай ғой, жаңа айтып жатсың ғой, ауылды өрік деп. Ауылды өрік деген мына кісі қозғалып кетіп жатыр ғой енді. Енді ол жерге керек. Ол жерге жалпы жаңа айтып жатыр ғой, бұдуға қызығады. Иә, ол енді әкім болып барардың алдында жастар орталығының директоры болып жүрген кезде де осы футболға жарыс ұйымдастырып бірге жұмыс істегенбіз негізі жастар орталығында бірге жұмыс істеп ол замандарда 14-ші жылдан бері бірге жұмыс істеп кейін де ғой үйгімді екі жаққа кетіп қалған бұл әкім болып кетті біз несемей қалдық деген сияқты ғой ол бір әңгіме болса әңгіме болып кетеді екен ғой әңгіме болмаймыз енді жалпы қазіргі футболға келіп оралайық былтыр ол деген осындай команда шығарамын деді алға деген команда болып біз бардық алғадан он шақты бала кетті лиганы де келді сөйтіп чемпион болдық қой. Биыл не жағдайлар не болып жатыр? Не жетіспей жатырмыз, жетіспей жатырмыз. Қаржы деп айтайын десе өзіне кеттіре ле ма? Енді біріншіден ассалаумағалейкум құрметті ортақ әңгіме ютуб каналының тұрақты көрермендері. Иә, мынау подкастқа шақырғандарыңа рахмет. Дастан, Абзал. Негізі өз подкасттың адамын тапқаның кезінде иә, көкенің өзі орны ғой осында еркін форматта. Осындай еркін форматта сөйлегенін жақсы көреді өзі. Енді несін жасырайын мен өзім тастан подкастқа барма ауылдан деп. Сосын енді ауылды насихаттау керек қой. Командаларды насихаттау керек. Мен жасырмаймын, өзім сұрандым, мен барамын дедім. Өткені мен биыл енді қайттан 23-тен бастап бейтіп алып келе берейін ба или осы команданы айтайын ба? Биылғысын айтайықшы. Биылғысын, былтыр керек емес. Тойыптың биылғы жағдайы. Былтыр чемпион болдық қой енді. Енді биыл Түктібаевтан бізде спорт кешенін салынды. Иә, үлкен спорт кешенін салынды. Ол енді облыс әкімінің қолдауымен, одан кейін республиканың қолдауымен салынды. Оны келіп облыс әкімі есеп ашты. Содан кейін енді сол жерге балдар өздері енді бұл кешегі 2023-ті көрді ғой ауылдың балдары сөйтіп енді тренировка жасап сөйтті да енді жігіттер ауылдың жастары жиналды яғни сонымен ұсыныспен келді негізі Түктібаевтың үрмаш Түктібаев батырдың ауылы негізі менің біздің ауылдың жастарының ауызбіршілігі мол сонымен келді ол жерге осындай біз Б лигасына бір команда шығарсақ қалай болады деп сосын өзіңіз жетекші жасасаңыз деді сосын мен айттым жігіттер өздерің жетекші араларынан сайлаңдар жетекшілік. Мен барып тұрам, көмектесіп тұрам, ойымды айтам, пікірімді айтам. Сөйттік та таза ауылдың балдарынан құрылды. Алдыңғы жылы да легионерлер жоқ. Алдыңғы жылы енді легионерлер болды ғой. Осы ауылдың балдарын таза құрылды. Сонымен өзінің ішінен өркен деген жігіт бізде ауылдың жастары бар. Сол жетекшілік етіп алды. Сонымен осы Түктібаев командасы құрылды бірақ енді жігіттер айтты несін жасайын ол жеке бір сыртта балдар тартпай ақ қояйық деді енді жалпы айтқанда қоспасы жоқ таза өзіміз ауылдың балдары ойнайық дейді енді бұл жерде де бір еңбек етіп жүрген балдар бар ол жерде де бізде майдакөл ауыл деген бар көрші енді ол екі ауыл бөлінбейміз енді жалпы сол жақтан да бір үш төрт бала да ойнап жүр сол ауылдан да енді жалпы сол Түктібаев деп осы команданы шығардық енді Түктібаев ауылы алға ауылды округі биыл былтыр 23-те алға деп шықты округтен биыл енді жаңағы үрмаш Түктібаев батыр атамызды насихаттайық өзіміздің ауылымызды насихаттайық деп осындай ауылдың жастарының ауызбіршілігімен осындай команда құрылды енді деңгейіміз мен өзімнің командама айттым бірінші көріңіздер иә көріңіздер ортаны көріңіздер иә жалпы футзал деген не полені көріңіздер жалпы енді келгеннен кейін енді шүкір қазір мен айта аламын
біздің Түктібаевтың ойын біз қазір көрермендер көзайымы болдық десе қателеспейміз. Бауырлардан кейін емес па сол? Иә. Біз жалпы баста келгенде балдар былай үйрене салмады, енді жан-жақ көргеннен кейін үйреністі ғой, намыстанады, тырысады. Ал қазір жігіттер өзінің деңгейімен жақсы ойнап жатыр. Енді өзі көрермен көзайым болғаннан кейін белгілі ғой. Енді келесі жылы, келесі жылғы да балдар уже үлкен дайындықпен келеміз деген ойдамыз енді әлі. Былтыр мен білемін, сол алға деген команда алып шығуға өзің тікелей есептеген дейді ғой. Формасы бар, жаңағы бизнес дейміз, заттарын бәрін өзің айлығымен алдың. Биыл қалай команда қалай шығып жатыр? Демеуші бар ма, или өздері шығып жатыр ма? А, енді жаңа айтып өттім ғой, жаңа айналып келіп жаңа ауыз біршілік қой. Ауылдың балдары өздері шығарып жатыр ма? Ауылдың балдары өздері де шығарғаны бар. Осы біздің Түктібаев ауылынан сырттағы ағаларымыз бар, көшіп кеткен, бірақ жұмыс істеп жатқандарда жаңағыдай өздерін поддержать етеді. Сосын елде де ағаларымыз бар, көмектесетін. Сөйтіп енді бір немен жігіттер сөйтіп ұйымдасып жатыр. Жан жақтан қолдаумен өздерінің де арасында қолдауы бар. Енді сосын бізге мынау кімді айтып кетейік, кімнің еңбегін. Мына Бегарстан бейінің ойыншысы Азамат. Құбашым Азамат. Құбашым Азаматтың еңбегін айтып кетейін. Осы жерде көріп Құбашым Азамат көріп бір ұлжекең мен еңбегімді бір айтып кетпеді. Енді бізде өзімізде спорт кешенін болғаннан кейін қай уақытта болсақ та бізге ашық. Ішінде ауылдың жастары да командаға да барады. Құбашым Азаматты жастар өздері шақырды. Келіңіз бізге шамалы бір тренер болыңыз. Өткен енді мен болайын десем былай-былай мен жұмысым бар, бабы босамай аламын. Енді сол Құбашым Азаматтың пасаноксымен, техникасымен, жалпы жігіттердің ауызбіршілігімен өзі келіп ойында болады, көріп жатсыздар. Сол Азаматтың да еңбегі бар. Азамат алғалы өзгерді ғой. Иә. Бізде де енді сондай жағдай болған. Енді бізде де ең бірінші топ бауырлар шыққан кезде енді бізде ең бірінші мәселе взнос болды. Ол асырмайтын жоқ. Бізде өзінің кішкене жұмыс істеп жүрген өзінің кәсіптері бар, бір екі жігіт бар. Біреуі Азамат, екіншісі Мағжан деген. Сол екі жігіт қосылып осы бардық. Енді ол жігіттерде ортада бәрін бір группамыз бар, айттық, осындай жігіттер біз шығарайық деп отырып. Бірақ шыны керек, бізде тең жоқ қазір. Қалай болады? Ол жігіт айтты, екеуі ойласты да, бір 5 минуттың ішінде жігіттер базар жоқ. Сендерге біз взносты береміз. Пакришкин саспен деді. Пакришкин деді. Иә, сол береміз, ешқандай ойындамаңдар, заявканы бере беріңдер деді. Одан кейін бізге Манаттың ағасы, өзіміздің де ағамыз Құсан Есен деген ағамыз бар. Досым ғой. Иә. Ол да бізді бір інісі сияқты көреді енді. Ол ағамыз, ол да бізге айтты: "Жігіттер, мен сендерді бұрыннан білемін, қалай ойнайтындарыңды білемін. Бірге жаттықтырайық, бірге ойнайық" деді. Сосын біз ойласып келе Есен ағамызды өзіміздің тренер ретінде қабылдады. Есеген қағатты қазақ қой. Қазақ. Қазақ жерде футбол. Жасыратын жоқ, 2-4-те кім Абзалдың өзі көрді ғой, кәдімгі фишка қойып, біз жаттықтыратын кәдімгідей. Әлі күнге дейін сондай болды. Міне енді 2-4 қазір берілмейді, бірақ тоқтатты. Сол тоқтатамын дегенше сондай фишкамен жаттықтырып өткенбіз. Иә. Мына бауырлар командасы да негізі бұл кісілер де лигаға да ойнап. Негізі шығымыз бар ғой, бірақ бұдан бастап көріп қой, ең басы. Жоқ, бұдан бастағанда андай әңгіме болды. Ол жеке сөзің бөлісіп берейін сөзіңізде. Бәрі демеушілерін айтып отыр ғой, мен де демеушілерін де. Осы жерде Нұрсик аксессуар Нұрсұлтан Сыдық бауырыма осы жобаның осы кезде бір қошемет айтып жіберейік та. Осы жобаның жалғыз демеушісі ғой. Иә, скоро мешек. Пока. Оған демеушілер, егер сіздер де жарнама аласын десеңіздер, дастанның ортақ әңгімесін дамытуға үлестеріңіз қосыңыздар. Облыс көлемінде, аудан көлемінде, республика көлемінде кең көлем тарап жатқан бағдарлама, қалыс қалмаңыздар. Қолдаңыздар. Ондай ұсыныс болды. Питта неге жеп отбасып па десе. Чемпионат болды ғой. Иә, иә. Неде? Осы есен біткен жоқ па әлі? Мына кісімен связь. Давай, Есен мен Манат келді. Ол жеке сізде не бар деді ғой. Жолдама бар еді ғой менде Алигаға. Иә, иә, иә. Осы команданы баста сол Есен мен кім? Манат. Осы біз жолдамаға да не істеген, біз Алигаға команда шығарсақ қалай болады деп бір Есен бар сол кезде, Манат үшеуміз. Сосын мен айтқан, иә, менің ауылымды насихаттайтын болсаңдар,
пожалуйста, деп. Я сол кезде бул кишилерде олигада сондай бир ичин ысыс болган. Бирок бул кишилер бит айналып келип олигада басты. Ол кезде баары бир Түктөбаевдин атына чыгуу керек кой, э? Мен команданын атына чыгып кетип. Мен же насихаттын биледи го өзүмдүн аулымды. Неге чыгып бардыңыз, айтпакчы, олигага? Энди олигага чыкпаган себебимиз энди менде баар жыйнагы болду го. Содан кийин команданы шамал шашыратып алдык биздер. Шашыратып, өткөн анау школьниктин балдарына ысыс жасап берин. Биз олигага уже контракты отуруп койдук деп. Бигастан биймен. Адок Бигастан деп ойноп кетти. Я, сондай болдук да, уже энди олига былай айтканда бир смертельная зона го. Мен нешин жасырайын? Я, о Б лигаңда шак калып чыгып. Ол да дурус, бирок дастан былтыргы Б лигасы менен быйылгы Б лигасын салыштырып алмайбыз. Салыштыруу мүмкүн эмес. Менимче былтыргы Б лигасы быйылгы Б лигасы сатып болгон жок. Катты бир кыйын оюн болгон жок. Кыйын оюн болду ал кездеги мың урсак менен оюн биздеги. Ол кезде фаворит белгилүү болду го. Фаворит саналуу. 2-3 команда гана илгери жүрдү. Казыр энди айтып турго 1-чи турган команда менен 7-чи турган команданын арасы 3 упай. Биринчи турган команда бир қателік жіберді, жетінші турган команда бір ұтты, бірінші орын алысы. Қазір деңгейі, Б лигасының деңгейі қазір масқара болып тұр, апай болып тұр. Енді біздер әлі чемпионат алмай тұр ғой. Біздер бірінші орында келе жатқанымыз қашаннан бері? Мысалы, 22 команданың ішінде бірінші орында келе жаттық та әлі күнге дейін. Ең соңында 22-ші орында 249 Лицей келе жатыр да. Лицейде бір ақ очко. Неше тур болды қазір? Сол бір очконы бізден алды ғой олар. Еще сендер ұтып қаласыздар. Мысалы, Английский премьер лига. Түктөбаев пен неше болуп калды? 6-6 болду. Неше 6-6 мына Түктөбаев бауырлар утуп кеткенде 5-1 ма болуп турду го, э? Уже бауырлар уже 3 очко менен разница болуп турат эле, э? Жок, эми бул қателиктер бәрінде болады го, энди. Айтып жатырмык го, утуп кеткенде бул кудайлык иш деп ойлойм энди. Бирөөндө доп кирмейтин доп кирмейтин. Сиздерге каршы биздин ойунубуз чыкпады. Соңгу 5 мүнөттө чыкты энди. Ал сол 40 минуттын 35 минутунда сиздердин ойнодуңуздар. Биз сиздерге атака жасадык, бирок топту киргизе алмадык. Соңгу 5 минутта бирок голубуз болду. Ишин досума дайындалып бердим. Сол оюндан кийин ойлойм Түктөбаевка дейтин шамал. Я интересно. Көңүл бурулду. Мен ишин досума дайындалдым го. Энди бир маселе, мыякта ким абзал шаң басып атыр экен. Шаң изи келип атыр. Анан же өз карап отура дейм. Шаң изи келип атыр. Дурус сөз. Не Абзалдын шаң басып отурган себеби Абзал тууган тетесин узатты. Я суша сол экен го, я. Абзал содан шаршап отур. Энди Абзал мен жана сен айттың го бир сөзүңдө Абзалдын не дедин? Сүйлөгөнүн демалат. Жок, не жок, неси? Дикциясы. Дикциясы бөлөк шын мен. Макуш экөө нени комментатор алган го. Мен Астананын оюндан чемпионат Казакстан оюн көргөндө де бул экөөнүн сыяктуу комментатор көргөн жокмун. Бөлөк неси дикциясы да Макуш айтып атырмын го, сенден аң деген айрым жок. Жанабай дендеи ербал дейди го. Тамакты уйку жанагидей. Ол шынайы, ол өзінің кәсібін сүйгендікте деп ойлаймын. Мен сүймейді деп жатқан жоқпын, сүйеді ғой. Бөлек деп айттым, біздің жігіттердің несі бөлек. Шынымен рахаттанып көресің, кімге пас берген мысалға. Мен кейбір қарап отырып танымай қалуым мүмкін. Көп басынға берді, көп басын Еркошқа берді, бәрін айтып отырады да, соған ризамын. Қызық емес ойынды қызық қылып жіберді. Айқайлап, шулап, тулап, мысалы бұлар болмаған кезде қызықсыз болады ойында. Соңғы подкасттан кейін бізге жаңағы муслим командасынан кейін біраз аудитория жиналды. Аудитория жиналды. Біраз аудитория жиналды. Солардың арасынан Абзал историяға да салды. Бір жігіт жазып жіберіпті. Не деген дауыс Абзал, сен не істеп жүрсің Қазалыда? Кететін адамсың ғой деп. Ертең мен көп салат шығар тәуекел етемін. Осындай әңгімесі не ыңғайсыздап қиналып қаласың кәдімгідей. Сондай эмоцияны шығаруға қалай нең бар? Жоқ, сөзді қор қалайсың? Жоқ, оны қазір қызығын айтып беремін да енді. Бір ауыз әңгіме айтып жіберіп жатырмын. Жаңағы бір ауыз петличкім дұрыстап жіберейін. Б лигада жаңағы 249 деген команда айтты ғой, иә, бір ұпай алдық деп. Сол командаға мен кәдімгідей риза боламын да. Ол мектептің оқушылары оны қосып отқан Құрманов Ерлан ағамыз бар, Сансызбай Мұқағали ағамыз бар, Қартпа Жандос бауырымыз бар. Ол балаларға бұл әкеліп қосқандағы себебі енді тәжірибе жинасын деп қосты ғой, енді шындап келген кезде тәжірибе жинасын көрген сайын енді енді менсінбей қарайды ғой енді ше, бірақ ойындары тамаша. Көрген шынайы беріліп қарайды. Футбол ойнайды, футбол ойнайды балдар. Кішкене тек әлі жетпей қалады, физически жетпей қалады да енді кішкене. Бірақ сол жігіттерге тағы да айтайын деп тұрамын ғой енді. Сынбаңдар жігіттер, жалғыз осы аудандағы LF-тің ғана чемпионы емес, облыстағы республикадағы чемпиондар болыңдар деп бір сәттілік тілеп қояйыншы інілеріме. Кеше ойында олар неше жастың оқушылары? 10-11 жас. Сол негізі Құрман Ерлан ағай
Ерлан ағайдан шыққан шәкірттер көп қой қазір. Ауданда ойнап жатқан лигаға қайратта жүрген фабрика ғой, фабрика ғой. Қызылордада, Астанада жүрген қаншама ойыншы бар. Мектеп кезінен бастап солай даярлайды ғой. Біздер де солай қылып. Сонымен жаңа байыр айтып отыр, мен де қалып қоймайын деп отырмын. Тыңдап ойым жаңа қорытындылап отырғанмын ғой. Я мынау достар 96 командасы бағана айттым ғой, бірден чемпион болып кететіндей бір команда деп айта алмаймын, бірақ командада өсу бар, өзінен кейінгі інілерін ертіп қосылып келе жатыр. Алдағы уақытта сәттілік тілеймін. Сосын осы ретте мынау намыс командасының 14-ші нөмірлі ойыншысы біздің жетекшіміз Ешмаханов Қабит ағама бір көп-көп рахмет айтып қойыншы, осы жігіттердің өсуіне тағы да бір үлесін қосып келген азамат. Енді сендер айтып жатсыңдар ғой, мен де қалып қоймайын деп отырмын. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Бұл жерге ойыншы ретінде команданың атына келіп тұрғанда ертең айтылмай қалса тағы ұят. Шығарымның 40 минуты рахмет айту мен басқа. Давай лига туралы. Жоқ, айтамыз қабарда келатын ғой. Ай-ай-ай. Сонымен тағы да бір айтып жіберейін деп отырмын, спонсор ғой. Айдар деген бауырымыз бар, сол жігіттің қолдауымен. КамАЗ дейтін. КамАЗ Савачка бейби. Сол жігіттің қолдауымен, демеушілігімен осындай команда жігіттері өз бауырларының ойнауына көмектесіп жатыр. Достар. Осындай команда құрылды, әрі қарай ойнап жатыр деп. Сосын жаңа айтайын деп отырсың, Омаратын. Баста ең бірінші мен кейін кезде спонсорға айтыңдар енді, бізді де қолдай жіберсін арасында. Баяғыда бір газетте жұмыс істеп жүрген кезде осы LF-тің ойынына келемін, ол 13-ші аймақпен келемін, өзі Орда ғой, келіп жүрсем. Макушты білемін, Макуш отырады жоғарыда. Көремін енді, бірақ мен ол кезде YouTube-тан вообще ойын көрмейді екенмін, келіп көремін. Сосын жазып жүрген нелерде болды, посттарда болды, газетке жазып жүргендерімде болды, Facebook-ке де. Демеуші жағынан қолдау ретінде болсын жазғаным бар, ұмытып қалдым енді. 21-де ғой деймін, қателеспесем. Оқыдым соны. Содан кейін қараймын да мен, келіп тұрып, мен өзім жүргізуге жалаңым ұрып тұр ғой енді. Ол жүргізіп көрейінші мен деп, басында жүргендерім бар, кішкене сөйтіп сөйтіп бастап кеткен нәрсе ғой. Бірақ қазір енді рахат аласың, соны жақсы көремін. Сосын ғой рахаттанып отырамын бұл соны. Дұрыс, дұрыс. Да, дастан, аузыңа қараш. Сосын мақұл. Айта бер. Мен бір айтып жіберейін, айтып өзіңе беремін. Жаңағы қарап отырамын деп жатыр ғой. И осы мен жаңағы осы менде көмектесіп жүрдім ғой, осы лигада баяғыда жігіттер білетін шығар. Суретке түсіріп жүрдім ол кезде, ішкіде жүрген кезде фотоаппарат алып келемін, лигаға түсіріп жүремін. Сосын бір күні олжекең айтты да, сен айфонға келіп жүрсің ғой, осыны ақпаратты салайық, түсірген суреттеріңді отчеттер жазып қояйық, қай ойымнан қай ойым болған. Сосын андай шығардым, давай осыны прямо эфир түсірейік деді ғой, короче. Ютуб жоқ, менде ютуб жоқ, ютубқа мың адам ба, подписчик жиналу керек екен. Сразу фейсбукке шықтым ғой прямо эфирге. Фейсбукке отырамын, мә қатып қалады, вайфай тарту керек болады. Сосын жаңағыдай сөйлемеймін ғой, үндемей отырамын тек. Шотқанша болды, қазір соңында айтамын деймін ғой. Бүйтсең көрінбейді, бүйтіп қоямын. Атында былай жазып тұрады ғой. Иә. Бүйтіп отырамын, қалып қоямын, бүйтіп кетемін. Ауамен жазып тұрады. Сөйтіп үйренгенмін ба? Ондай жағдай көп болады, өзің кейде кіріп кетесің ғой. Бұрын мен бүйтіп ана залдағы ойынды қарап отырып, ана қоза отыр дедім ғой. Қазір анадан көріп отырамын. Кейде көп болады, өйткені ой доп мына жақта болса қалып қойғанда өзің көріп отырасың ойынды. Сосын жай мен ананы қарап отырып кейін үйренгенмін. Біз айтып жатыр ғой, Макоштың еңбегін абзал еңбектер. Ана үлкен экранда бір осы жердегідей үлкен экранда мен кеуіз бара алмай қаламын ғой. Кәдімгідей дайындаламын ғой. Мына шайымды алып келіп алып, ауылда болып қаламын ғой, тіпті айтып алып келіп ана үлкен экран ғой. Содан рахаттанып көресің да, ше ана шай болмаса көре алмаймын десе ғой. Жоқ, дайындалып үйде отырып андай атмосферамен еще андай комментарий арқылы сыйынса бит андай жоқ ана ма қой кең айтып жатыр ғой енді әңгіменің баяғы футболға туралы. Жақында кім келді шаруалармен? Байқоңыр әуесқойлар футбол лигасының директоры азамат ағамыз келіп солай айтады ғой. Ана қуанышпен кеше жекпе жек батылдан содан кейінгі соны көріп барып айтып тұр ғой, ойлайтын едім дейді, баяғыда бір томпақ бір жігіт бүйтіп суретке түсіріп жүретін еді, сол жігіт қайда екен деп сөйтсе мына қуаныш екен ғой дейді ғой. Мен танымай қалған ғой енді не деген өзі. Ол танымай қаламын деген шығар. Мен осы жаңағы қайтадан өзіме келіп тұр, салмақ тастағаннан кейінгі бір бетіне барып деген бүйтіп қарап тұр, бір қыз бүйтіп запырап кетеді ғой. Маған қарайды, қасыма қарайды, сен осы қуаныштан інісінбейсің ба? Үндеген жоқ, қасында болады, өзі ғой, өзі ғой, сенбейді жұрттар. Давай лига туралы ойлаймыз да, лиганы қарайық. Осы ретте үтір деп айтып жіберейін, осы ретте осы Қазақстан әуесқойлар футбол лигасының әрбір ойын тамаша жүргізіп, көгілдір экранның ар жағындағы көрерменге жақсы ойынды жақсы жеткізу үшін өз үлестерін қосып жүрген Сансызбаев Мұқағали, Ебайдолаев Азамат және Абзал Жолтерек үшін неге қол шапалдық? Жайлы айтуға болады енді. Сол айтатын ретін қой жүргізуші мырза. Мен бүгін қосылып едім. Болады. 22 команда Б лигасында енді айтып жатырмық қой, өте тартысты ойындар болып жатыр деп. Біз енді бағанадан бері өзіміздің командамыз туралы айттық. Сырттан келіп жатқан, әсіресе арал жақтан келіп жатқан
ауылдық округтерден жан Шөмиш, Шөмишкөл, Қамбаш, Ақбай көп қой енді. Жалпы сол командалар жайында бір қысқаша ойланып келдік. Шөмиш бар емес пе? Шөмиш былтырғы Б лигасында сұмдық ойнады соңғы турларында ше. Үшінші орын алды олар қателеспесем. Былтыр үшінші орын алған болу керек. Достар алды іште. Достар үшінші шалған жоқ. Жазда алды. Жазда алды. Былтырғы Б лигасының қысқы ойындарында үшінші орын алды. Кәдімгідей тақады кәдімгі ше. Жоқ, бірді алға алды, екіні қай қалды? Екіні Мұңғырса қалды ғой. А, Мұңғырса алған жоқ қой, алды ма? Мұңғырса алды ғой деймін. Мұңғырса екі алды деймін біздің қыстығы. Үшті кім алды? Шөміш алды. Шөміш алды. Негізі жаңа сөзінің аузында достар 96-дағы сары бар емес па? Ініміз ғой. Сол сары Нұрсұлтан Бейбарыс. Нұрсұлтан. Нұрсұлтан бір не істеп қалды, бір фол істеп қалды. Бір фол. Сонымен пенальти ма бірдеп кетті. Сол фол істемегенде негізі достар 96 үшінші орын алады деді. Сөз очко уже келе жатыр еді. Мен сол есімде әлі. Бір қателік қоя. Шөміш мысалы биыл да мен биыл кәдімгі нешінші орында кәді биыл? Шөміш. Алты ма жеті ма. Бірақ олардың ойыншы андай сәт тұрып төртеуі барады тұрып қайтып келеді екен. Шаршамайды да олар. Соңғы ойын келмей қалды ғой бізге қарсы. Иә иә бірінші ойын. Сол күні екі ойын еді, екеуі де келмей қалды. Екеуі де келмей қалды. Біз дайындалып барып едік. Негізі Шөміштен қорықтым мен ше. Тоқтатпаса олар еді. Қорқат. Оларда бір мен сол бір көп ойындарға бара бермеймін. Бір ойынға барған кезімде бір төрешінің қателігі болды. Жіп түсті оған ойында Шөмішпен не ойнады ма? Локомотив ойнады. Шөмішкөл ойнады. Шөміш ойнады. Бір фолды бермей қалды да, сол кезде гол кірді. Шөмішке қарай содан олар өздері қайнады кәдімен. Сол кезде төрешіге ренжіп красный алып кетті. Сонымен ойын жүрмей қалды. Негізі жақсы тетіпті кетіре сол ойын болған. Негізі мына подкастқа мен төреші шақырғым келген. Көрмей қалды деп не қателікті айта алмаймын мен. Көрмей қалған шығар мүмкін. Жоқ, енді ол көрмей қалды, оған қателікті айта алмаймыз да, төреші де біліп тоқтап ысқырмай тұрған шығар деген ой ғой. Ол жерде мен сол жерде де бармын. Тоқтатпай қалды, сөйтіп. Иә, гол кірді. Гол кірді, есеп 3-3 болды ма? 3-4 болып кетті ме, сөйтіп. Осып кетті алды. Айбол красный алып кетті. Бүйтті 5-те шығып тағы шөміш көз салды. Шөміш пен еш бірдеңе болған жоқпыз ба? Сендердің ойын көрмеймін ғой мен. Жоқ. Өткен жылы 2023. А, өз ұттық қой. Бірден үйрен ұттық. Пенальти болды. Ғабит пенальти берді. Иә. Сол бірден үйрен ұттық қой. Соны айтып кетейін. Қазір қақпашысы бар емес пе сол Шөміштің? Әр ойыншысы ғой. Нұрлан ғой. Иә. Нұрлан да сол негізі ойнайды, то воротада. Сол кезде бізбен қарсы ойнаған кезінде жа школьниктің екі баласы бар ғой менде, Нұржан мен. Иә. Кім? Нұрлан мен Әділ қой. Нұрлан мен Әділ. Әділхан. Әділхан. Сол Әділхан негізі былай техничный игрок қой, левша. Сол маған ойынан шыққаннан кейін айтып айтады ғой, ол жеке дейді. Он ба стор ворот бар дейді мына жігітке. Я никак не поймал дейді ғой. Мана. Былай тепсем, былай қағып тұр, былай тепсем, былай қағып тұр. Енді обманып, обман қылып тип ортаға тепсе, ортада сол кезде қатып тұрды сол бала емес па? Болады ғой қақпашы. Енді былай қарағанда қазір мен сол қақпашы ретінде, енді ойыншы ма қақпашы ма білмеймін, бірақ воротаға да былай жақсы тұрады ол жігітте. Ойыншы ғой негізі. Иә, негізі ойыншы, бірақ жаңағыдай. Сосын енді Шөміштен бөлек Қамбашты қалай ойлайсың? Қамбашты ғой. Ой, мен енді осы Қамбашты туралы айтсам. А, Еркөш айтсын. Бір судья бар екен ғой ортамызда. Жәймен сұраймыз ғой, асықпай. Жалпы бірінші турда Қамбаш қателеспесем Құмжектен бір ой сұрайды, ұтылды иә. Құмжекте ұтылды ма? Иә, бірінші турда ұтылды. Екеуі соңынан қосылған команда ғой, ең соңынан қосылды. Сол жерде айтылды ғой, Қамбаштың жағдайы белгілі болды, анау мынау деген сияқты. Сол жерде мен ауылда енді өзіміз балдары отырған кезде талқылаймыз ғой енді. Андай команданы анау, андай команда былай дайындап қалу керек деген сияқты. Енді сол кезде айтқан едім, Қамбаштың бұлай қатты не шығау, әлі жоғау деген сияқты әңгімелер болды ғой. Иә, енді айтады ғой, футболды айтады ғой, менсінбей шыққан команда сені жазалайды дейді ғой. Келесі тур біз сол Қамбашпен ойнайтын болдық. Жазалап жіберді. Ойнадық. Көрдім мен екі сөртте. Иә. Соңғы минутта салдым. Иә, неде сол турдың алдында тренеровкада Манат өзінің травмасын алып қалды. Сол бір сол Қамбашқа шығардың алдында біздің жолымыз болмады деп айтсақ болады. Басқа жақтан келді, басқа бір проблемалар болды, сөйтіп ойынға шықтық. Бір 3 минутта, 5 минуттың ішінде 3 гол ұрды ғой бізге. 3 гол дедім. 3-0 ұтылып жатыр ғой. Мен бармын ол ойында. Иә, иә. Амал жоқ, Манат. Амал жоқ, Манаттың шығару керек болды, өйткені бізде айтқанда ойыншы керек болды енді. Манат өзінің ойын үлгерген ойыншы ғой. Шықты. Бірінші таймда 3-3 қылдық.
Деген менде, сол 3-3 қылам деп жүріп, біз шаршап қалдық ба, білмеймін, екінші таймда 4-3 қылғанымызбен, күшінің басымдылығымен бізде соңғы минутта жаңа 21-ші нөмірдегі қазіргі бомбардирдің қатарында тұрған Әнес Нұрсұлтан болу керек, сол әдемі гол салып бізді жеңіп кеткен болатын. Содан кейін біз шыққаннан кейін балдар болды тағы да айттық. Ешқандай команда менсінбей шықпауға болмайды екен. Ешқандай. Иә, менсінбей шықтың. Жазаңда алдың деген сөз. Қамбаш қазір неше деген жатыр? 5 деген жатыр ма? Қамбаш соңғы 2 турда, 3 турда ұтылып қалған байланысты 8-ші орынға ма, 7-ші орынға жайғасқан болу керек. Бұл өзі Манаттың папасы мен қасымда отыр. Иә, қасымда отыр. Ой, мыналар ауылдың балдары мықты ғой. Ауылдың балдары менсінбей шықты әне. Мыналар аяқтарына не болған? Аяқтарына кір байлап алған ба деп сол кезде. Мына Олжас мына балдарға не болды деп сол кезде сұхбат қылып отырғанбыз. Сол кезде айтқан Мараттың қасы. Осылар менсінбей қазір. Қарап отырған наказын береді, осы жіберіп алады ау осы соңғы болды деп әкелді. Еще осылардың воротасының қасында отырық қой, 4-ші болды солай Марат бабасы екеуміз қабылдап алдық қой. Содан кейін ба біздің ойын болатын болды, сол кезде барып негізі көрген, сол ойынды көрдім негізі. Шөміш көл ше? Біздің ойынды айтайын ба, қамбашты айтпай қойма десең. Шөміш көл қатты бастап еді сезонның. Қатты бастады. Қатты бастады, одан кейін Қайрош. Бірінші турдың үздігі. Иә, 6 гол салды бірінші турда. Сержан. Сержан, иә. Иә, иә, иә. Одан кейін қалай әлсіреп қалғанын ол турасына не айтасыңдар? Не айтамыз енді? Жоқ, ол енді. Сол сұрақ қояйық біз. Жоқ, ол қазір ол балдарда бүйтіп сыртқа кетіп қалды ғой, көп баласы. Сол бастаған балдарын көріп жүрген жоқпын қазір. Иә, мына осы соңғы турда мүлдем басқа балалар келді. Иә. Байқордың балдары дейді барлығы. Байқордың балдары өздері келіп ойнап жүр дейді. Ақсуатпен ойында болу керек, иә? Иә, иә, сондай. Негізі былай ғой, ауылда мықты жастар бар. Енді көпсі сыртта жұмыс жасайды да, кетіп қалады. Бірақ зайып кетіп қалады, келеді, кетіп қалады. Әйтпесе ауылда да мықты жастарды көруге болады. Бірақ сөйтіп солай шығар деп ойлаймын. Сырттан демалысқа келеді. Студенттер келеді, сөйтіп кетіп қалады, сыртта жұмысқа кетіп қалады. Ақпайдың жеңіс сериясы тоқтатқан ең бірінші осы Шөміш көл болу керек, 3-3 болып, иә? Неше жастаған? Бірінің тең ойыны бар, Шөмішпен шығар. Жоқ, Шөміш көлмен болу керек, қателеспесең. Өйткені соңғы минутта 3-3 қылып Шөміш көл теңестіріп, ең бірінші ұпайын жоғалтқан Ақпайдың жоғалтқан. 3-1 ұтып алып, 3-3 болып, Ақпай туралы не айтасыңдар? Ақпайдың қатары бар ма? Ақпай мықты. Мықты. Ақпай өте мықты. Ақпай өткен тура 4-ші орында тұр екен. Қазалы сити ше, қазалы сити. Жоқ, бірінші. Сол қазалы сити қалай шығып кетті? Аралдың қамалын айтып алайықшы, қазір айтамыз, иә? Аралдың қамалы. Мына жерде енді 4-те Ақпай тұр, бұл енді соңғы нешінші турдан кейін? Кешегінің алдыңғысы ғой, 18-ші тур ғой. Иә. 18-ші турда Ақпай 4-те, Қамбаш 5-те тұр. Шөміш 6-та тұр, 3 Аралдың ауылы. 4-5-6-та тұр. Қамбаш содан кейін 2 ұтылыс қатарынан болды. Иә, болды. Иә, бірінші 17-ші орнымыздан ұтылды. 9-3 па, 8-3 па? Иә, 9-3. Иә, одан кейін кеше поражение алды тағы да. Сонымен ол түсу керек төмен қарай. Сол жайында білейін деп сол командалар негізі күткенмін подкастта ше. Иә, өздерің ба? Иә, иә. Бірақ ешқандай не болған жоқ. Ақпайда енді біздің балдардың айтқаны бойынша 88-ші нөмірдегі ойыншының аяғы дәу екен деген әңгіме болды. Аяққа салып тастаған екен. Иә, аяққа салып тастаған екен деген. Оның Бегнұр ғой. Тайсын деп айтады ғой. Тайсын. Армияға кетіп қалды ғой. Армияға. Оны қорықпай қойды аяғы. Орында бір ағасын айтып кеткен өзіне. Иә. Ағасы ойыншы болады, тоқ қақпашы болады ағасы. Бар. Бірақ мен өзім былай Ақпайды өзім мойындайтын команданың бірі. Жалпы мынау аралдан келген әрбір команда барлығы мықты ғой. Иә. Мықты. Бүйтетін осал дейтін бөліп жаратын ешқайсы жоқ. Олар аралдың келген команданың бәрі мықты. Уақытта бітті ғой. Бітті ғой деген ойнаған. Ойнады. Петличкин дұрыс жүр. Ақсуат ау деп үйреніспей тұрған, иә? Ақсуат біздің ал не ғой? Аралға қатысы ғой. Арал сол ғой. Енді балдар мына жақтан келіп тұрған. Ал біздің ауыл болғанмен Байқоңыр жақ қой енді. Бекбауалар болса. Таса жағадай ғой, ауылдың балдары келіп көру керек та. Осы ауылдың балдары келіп көріп отыр. Келесі жылы Ақсуатта мықты болып келеді. Иә. Сондай нәрсе ғой. Негізі ауылдың балдары енді көреді та. Иә, енді мен ойлаймын келесі жылы жалпы Арал жолайды шығар бізді. А лигасы, Б лигасы, Ц деп атсың ғой жа, Цға да келеді шығар. Порттың өзі қаншама жанкүйер жинаған жоқ па қазалда? Иә, әрине қошемет тұрғызып портқа, ол үлкен бір жетістік қой. Өркен деу бар одан қалса, сосын Түктібаев енді опытный команда, иә, алдыңғы. Мен осы жерде енді бір сұрақ туындайды ғой. Сол сырттың командалары басқа ауданның
Арал жақ қой енді, Аралға қарасы. Біздің ауылға именно келіп ойнауының себебі неде деп ойлайсыздар? Мен айтып жақ қой, жүгірушімін ғой мен. Түсінбедім, нені дейсің дейсің? Жоқ, неге біздің қазалға құмар болып жатыр деген бастан енді, деңгейге байланысты ғой. Жоқ, деңгейге байланысты болғанда біріншіден мен ойлаймын. Енді деңгейден бұрын. Енді бір жағынан біз жақын ғой бізге. Чем Аралға қарағанда. Олай. Жоқ, Арал ойлап тұр олар. Жоқ, ол жігіттердің қызығушылығы, сосын өздерінің деңгейі ғой. Иә, деңгейі өздерінің. Сосын өздерінің атын шығаруға неге шығармасқа болады ғой, ауылдың атын көтеріп. Жоқ, енді ол тек Аралда емес, Қазалға барып та көрсетіп қойтуға болады. Деңгейі болғанда біздің Қазал ЛФ деңгейін айтып жатырмын мен. Деңгейі қазір облыстан кейінгі ең жоғары деңгейде біз ғой, Қазал ЛФ лигасын айтып жатырмын. Бұрыннан бері бір минус бар ол не? Не ол? Спонсор жоқ па? Не ол? Зал ғой, братан. А, зал енді келешекте. Сол болса тіпті қошым. Иә, ол кезде общем үлкен кетіп қойып тұрмыз ғой. Зал өзі болып қалды. Иә. Болып қалғанда ол қалай екен бізге? Сол ғой. ЛФ-ке болып қала ма или болмай ма? Болады дегендей қылды. Оны кейін айтамыз. Жоқ, елде. Оған бөлек подкаст арнау керек сияқты мен. Асқар лигасы бүгін. Елде болғаннан кейін ертең ашылу салтанаты болады. Елде орналасқаннан кейін ағаларымыз енді бір ретін табады ғой. Бір рет болады ғой. Иә. Арал сонымен жаңа тоқтап қалдық қой. Арал енді соған мен тоқтап қалайық енді. Мен мына жерде жаңағы Қазал Ситиді бір айтып жіберейікші. Қазал Ситиге мен бастап қарқынданған шошығамын, қатты бастап кеше мына жерде өзінде үшінші орын тұр екен мына турдың өзінде. Одан кейін бір есімде Локомотив деп ұтылып қалды. Сол кезде Руслан Зырғап, Руслан не болды деген 19 тұрған команда ұтылып қалдым деп режиссер партынан көргем. Білмеймін, ойыншылары ойыны бар, бірақ қызуғанды ма қалай, бір гол көрсе қайнап кете береді ойыншылар ма деп ойладым, бірақ көп ойына бара бермеймін ғой. Жоқ, ол соңғы турда жіберіп қойды ғой кеше. Иә, иә. Соңғы турда ордаға ұтылып қалды ғой. Ордаға ұтылды ма? Ордаға. Ордаға. Иә, еще легионерлермен келді олар. Иә, иә. 4-1 легионерлермен. Ол таң қалатын жоқ. Мысалы, темір жол колледжде соңғы тұрған ешқандай ұпай алмаған 2-9-шы. Неше болып қалды дедің ғой? Ұтылып жазып, неше болып қалды мысалы? Ешқандай таң қалатын жоқ. Абсолютті не жоқ қой. Лидер жоқ қой, лидер жоқ қой. Біз английский деген қайтып келеміз ғой. Иә, қазір енді екі тур қалды ғой бізде. Екі тур. Екі тур жайында не айтасыңдар? Кім чемпион болады деген сұрақ бұл жерде. Енді бұл жерде ойларыңша. Біз Қазал Сити мен денсаулықпен келісеміз. Сіздердің ойдағыңыз кәдімгідей болды. Жағдайларыңыз мүшкілдеу. Денсаулық енді денсаулықтан қалып тұрған сияқты. Екі командада легионерлер ойнап жатыр ғой енді. Денсаулықта бірыңғай Байқоңырдың балдары. Еще Палермоның игроктары ғой. Палермоға 18-17 біз деп отырмық қой. Байқоңырдың чемпиондары десек те болады. Екінші Қазал Сити ма? Екінші Қазал Сити Қызылорданың жігіттері. Бармай қалсаңдаршы. Екі ауыр ойын болайын деп тұр енді. Қызық ойын болайын деп тұр. Біздің де тығып жүрген ойыншыларымыз бар. Шығарайын деп тұр. Алдағы екі тур бауырларға не команда бар екен? Бауырларға 2-9 лицей және Ақсуат. Бауырларға не айтасың жеке? Легионерлерге. Екі команданы айтамын. Мен де қолымда айтып жатқан жатып жоқ, сәттілік қой, просто былтырғыдай болып қалып тұр да. Былтырда бізде де 2023-те осындай болып келді қой очко. Бізде бір гол бар, бір очко разницамен чемпион болдық қой. Бір озып бір қалып тұрдық қой. Иә, бір озып бір қалып, енді сәттілік бауырларға да, темір жолға да. Менің ойымша Қазал бұл жерде Қазал Ситиге шанс көп қой. А, кімге? Бауырларға шанс көп. Ақсуатқа әлдер келеді. Бірақ 249 лицей бір тоқтататын шығар деген бауырлар деген. Егер олар қорықпай ойнаса, өйткені олар төрт полияда жүрген игроктар спокойно доп қабылдап, бағана айтып кеткендей ғой, өзінің ойындағы нәрселерін істей алатын жігіттер олар, күнде тренировка істеп жүрген. Ал бауырларда енді атын айтпай ақ қояйын, бір екі игрок лидер ойнап жүрген алдынан. Одан кейінгі бұл жігіттерге ілесе алмай қалатын ойыншылар бар. Бір төрт неде пятеркеде бірінші жүргендердің арасында. Ал егер бұлар сырттан Байқоңырдан кеше Баукан мен Нұрсұлды алып келмесе лицей шамал тоқтатып қалатын шығар деген бір үміт бар. Жоқ, енді қара, осы жерде қалыпты. Неге мықты ғой әркімнің өзінің мнениесі бар деген. Сол мен айтамын, ойыннан кейін айтамын, бірінші тұрған команда болсын, соңғы тұрған команда болсын, бірдей дайындалу керек. Мен айттым кеше, осыдан бір апта бұрын не болды, жаңағы жаттығу болды өзімізде. Сол кезде айттым, енді алдымызда екі тур бар.
Бірақ 249 деп несімбей шығуға болмайды жігіттер. Иә. Иә, ол оңай емес. Кеше көрдіңдер 249 көптуды қалай ұстағанды. Иә, ол кішкентай балдар деп несімбей шығуға болмайды. Өткен олар сендердің жүректеріңді алып тап жүгіріп, шашап тастауы мүмкін. Иә, шашап тастауы мүмкін. Олар жас әлі де. Иә. Біз тек опытпен алмасақ, оларды былай немен ала алмай, техникамен ала алмай, мойындау керек ол. Мен бұрында айтатын едім ағаларымыз, сендер жассыңдар деп. Yeah. Мен қазір енді соның не дейді? Сиырға туған күн бұзауға да туады дейді ма? Сондай нәрсеге келіп жатырмыз ғой бізде. Айтып жатырмын, әлі де шанс бар бізге, бірақ болса шанс бар енді Құдай қаласа деп отырмыз. Ең жаман нәрсе біреудің ұтылғанын тілеу деген жаман нәрсе екен. Жоқ, тілемейміз ғой. Отқан жоқ. Жоқ, тілеу просто. Просто, иә, айтайын. Біз анау кеше, например, А лигасында Мамыспен кім ойнады ғой? Ахмешт. Ахмешт ойнады ғой. Вот сол кезде енді мен мысалы 20 жыл тарихы бар Мамыстан мен ойнаған, мен шыққам. Жоқ, кім айтып отыр ғой? Барса емес школ деп. Мына 89-лар мен біздер 6-шы класстан бастап тренировка жасап сол жігіттермен. Сол кезде мен екі жаққа да байлық еткен жоқпын. Мен таза көрерменге ойын көрсетсінші дедім. Нейтральный зонасы. Нейтральный зона жаңағыдай грязный ойын болмаса самый главный. Сосын бір көрермендерге бір ойын көрсетсеген деп ішіме тілеп отырдым. Иә, сөйт жақсы ойын болды ғой. Жақсы ойын болды, әдемі қалыпта риза болды. Ешқандай күндер әдемі ойын болды. Ой, сен ұтылып қалдың, сен жаңағы ұттың деген жоқ. Жақсы, көрермендердің пікірі солай болды. Енді жаңа сізді Ергөз айтып жатыр ғой, жаңа командаға ұтылмауын тілейміз. Бізде көрермен болып отырамыз ғой мысалы. Бізде ертең теміржол енді кім мықты, кім мықты ойын көрсетеді полиде жаңа айтып отыр ғой, менсінбей шығуға болмайды. Иә, иә, иә. Мүмкін жаңағындай бапша бар, бағжанар деген ғой. Иә, енді соны бірақ екі осы қалған екі тур жалпы қызық болатын сияқты. Сіздің командаңызға, Еркөштің командасына, бірақ Еркөшқа мен бір нәрсе айтқым келіп жүр, бірақ Еркөштің осы Б-лигасындағы ойына жалпы подкастта отыр ғой, ашқан кезде әр адамның өзінің сөз бостандығы бар, ой бостандығы, пікірі бар деген, бірақ Еркөшқа мен Б-лигадағы ойына жалпы көңілім толмай жүр. Жалпы мен өзім еркім ғой, бірақ авангардта қалай ойнады Еркөш? Балтырғы сезонда ол авангард ақша төледі оларға. Жоқ, жоқ. Неге? Мысалы, ол қысқы болсын, ол кеше жазығы болсын. Иә. Еркөш бұл өзінің құрдастары болғаннан кейін ба? Иә, ондай бар енді. Иә, құрдастары болғаннан кейін ба? Шамалы бір. Босаңсынып сондай бір ойын. Аналар жігіттеріне сөзін жүргізе алады. Иә, айта алады деп ойлаймын да, бірақ мен осы сезонда баяғы Еркөшті көре алмай жүрмін. Мүмкін, мүмкін. Мынандай да болады ол. Кейбір бірге ойнайсың командамен, сенің ойын стилің келмейтін, қасыңдағы ойыншыларың сенің ойынды түсінбейтіндей связка болмайды ғой. Мүмкін содан да ол. Жоқ, ондай емес. Мен ол нәрсені сезіп жүрген бай болады. Авангардта мен основном последний защитник дейді ғой. Последний защитник ойнадым мен. Ешқайда шыққан жоқпын. Тек келген допты барынша шығарып жіберіп, барынша ұстап қалып сөйтіп ойнадым. Ал енді өзіміздің болғаннан кейін мен айтып жігіттерге, жігіттер мен артта тұрмаймын. Иә. Иә. Барынша алда жүремін. Артта тұрып келдім дейсің ғой. Тұрып келдім, өзіміз келдік. Өзіміздің балаларымыз, маат қайтын, маат сен артта ұстайсың. Маат өзің жауапсың артта. Мен енді алға ойнаймын. Иә. Иә. Сөйтіп алға шықтым ғой. Енді бұрыннан артта ойнап, 2-3 жылдан артта ойнап келіп, алға шыққаннан кейін де шамалғандай. Адаптация деген нәрсе болады екен да кішкене. Иә. Көптеген қателіктер болып жатыр. Өзіме де айтам, балаларды айтады маған, есекең де айтады осындай қателіктер болды. Иә. қателік болған жерде енді дұрыс қабылдайсың ғой. Қабылдайды бәрін, иә. Енді темір жол туралы айтайықшы. Мен темір жолда Ергөш жақсы ойнап келатыр ғой биыл. Немен өзім менде ойым ғой жаңағыдай ол жерде. Жоқ, енді әр адам пікірі бар ғой. Ергөш биыл дұрыс ойнамағанда ол бомбардирлердің қатарында болмайды деді. Жақсы ойнағасын жоқ ғой енді. Алдыға шығып алдыда ойнаймын дегеннен кейінгі жүкті алғаннан кейін алдағы міндетін бітіріп алды деген сөз ғой ол енді. Салып жатыр болды, иә. Көмектесіп жатыр. Дұрыс қой, сіз мен менің ойым. Мен просто енді алдын маған алған қарызын қайтар, короче. Сол шешіледі. Темір жолдағы ойыншыларды айтсайшы. Олар кімдер? Темір жол. Темір жол деген команда жайлы айтайыншы кішкене. Темір жол деген команда полеға шығып кеткенде, мыналар чемпион болатын команда ма деп ойлап қаласың. Бірақ енді ол жерде енді өзіміздің ағаларымыз бар, Дархан ағамыз бар, Олжекең бар. Қасқыр болған ғой кісілер, қасқыр. Біреуі артында, біреуі алдында. Екеуіне бір-біріне пас берсе де барлығын істеп тұрады. Содан кейін Саражат Асылбек бар, бұрын төреші болған бізде. Оның өзі қандай көмек беріп тұр артта соңғы
Абай бар. Абайдың өзі үлкен көмек беріп жүр. Басында сөйтіп ойлайтын. Егер соңғы екі ойында тұратын болсаңдар, шынымен. Біздер былай қылдық қой. Команда шығарып аттық та басында. И сонымен серк болайды да. Біз егер таза өзіміздің командамен шығатын болсақ, біздің іштен адамдармен, біз әріміз келмейді. Пазор болып ұтылғаннан, лучше шамалы легионер алайық деп. Сосын мен айттым, алсақ алайық. Бірақ ол біздің легионеріміз жас болмау керек біріншіден. Ол орта жастағы адам. Көпті көрген, бағаны айтып өткендей, қасқыр ойыншы болу керек. Көп жүгірмесе де, әйтеуір бір паспен істеп кететіндей. Техника. Сонда адам керек дедік. Сосын, как раз Рахымғали айтты біздің баратар, қақбашымыз. Ол жеген мен дәкен болса екен қолды. Хоп, солайынан бір зон. Білеген, жазғы чемпиондары ғой. Ол жеген, мысалы, алдыда тұрға көп жүгірмей алдыңа ма салш деп беріп тұр ғой. Доп тұстай біледі ғой. Ма салш мынаны деп. Соны біздер салмай отыр ғой. Сонда да бір деген деп қойсам. Сондай ғой, иә. Енді жалпы соңғы екі тур қызық болып тұр. Не болса да сәттілік. Иә, енді. Сосын сіз жаңа келдім ғой. Сосын жаңа қазал сиди жайлы айтып жіберейін деп. Қазал сидиден бір мен орда тұрып айтқым келіп тұр. Жаңағы үлкен кісілер деп айтасыз. Үлкен кісілер деппін ғой, жаңағы сақа ойыншылар деп айтсыңдар ғой. Иә, кәрі қасқырлар дейді. Иә, кәрі қасқырлар. Ана кәрілері бар да, кәдімгі действительно ше. Аузы қанған. Действительно кәдімгі қанған, шаштары бояу бояу кәдімгі ше. Жәкен ағамен, жарасхан ағамен азаматтың екеуі. Иә, еңбегі зор. Сол орданы кәдімгі жас балаша сүйреп жүр ғой. Өшіп бір деп алып алады да кәдімгі қайтып тұрып кетеді ғой азалар ше кәдімгі содан кейін жас балдарды алып жатыр кеше мысалы кімді отып жіберді қазақ сиди қазақ сиди до конца мен сол кезде қуанғанымды көрсең менде ютубтан көріп жаттым ғой бірақ мен қазақ сиди тоқтатады деп ойлаған жоқпын шынымды айтайын ержан бір ержан көп иә стопта жақсы ойнайды түріп береді оны түсінетін болса ше ержан поляда көрінбейді бірақ сол режеде деп жүреді мюллер ғой мюллер сосын бір басшыда келе қоятын сол ержан ойна былай ержан көбінесе сосын андай везучий ойыншылардың қатарында ғой біреу тебеді сол штангке барып ержанның аяғына келе қояды или бір аяғын созса да ержан кіріп кете қояды сондай жерде қаншада ортасынан баспен ұрып жібереді ол кіріп кете қояды көтерсе де мәшіп келе қояды ғой иә мүмкін ол жаңағы өзінің сол несі шығар енді изучи деуге де болмайды допты іздену үшін іздену осы жерде жүреді ғой доп қайда ержан сонда деп қоясың е ондай ойыншылар әр команда бар ғой біздің қатырып істеп жүрген көрмейсің бірақ гол кіріп жатыр ше жаңағы орда деген жәкен ағам айтып жатыр ғой жәкен мен болат сондайсың иә мен болат айтқым келіп тұр иә болат ол енді біздің мен өзім айтамын болатты канте деп атаймын болатты екі аяғы да жұмыс істейді қалай келіп шагыды енді кішкене ғой енді қалғанда бір аяққа жүреді дейсің ғой жоқ мен мысалы өзім оң аяққа ыңғайлап барып тебемін иә ол ондай жоқ келеді оң аяққа келеме оң аяқпен сол аяқпен келеме сол аяқпен шаршамайды мен айтамын оны сен контесің сен келіп кетіп қалсаң біздің ойын басқаша кеше үш аптаға астраханьға ойынға не кетті ойын командировка кетті ойланып қалдым ғой астраханьға ойын шахматтан командировка кетті біздің ойымыз басқаша деп жаңа орда туралы кеше соңғы қазір көге шошып кеттік иә анау орда кеше төртте төрт болып қалды ғой а бесте төрт бесте төрт бесте төрт кімнің отты деп жатырмық қой бесте төрт болды иә кімнен еді сол кезде ойын иә қазал сиди сол кезде бала азеке бір екі гол не кірген жоқ па өз салмағын айтасың ба өз салмағы оның алдындағы ойын ғой ол сонай сол ойында ол кезде жанкенттен ұтылды ғой иә жанкенттен жанкенттен бесте төрт ұтылды сол кезде екі голды олар өздеріңіз азамат салды ғой иә азамат салды сосын тағы да өзі салды тағы өзі салды енді сол қайнаған ойын болып жатыр одан кейін сол ұтылмайтын ойын еді ғой жәкен ағамыз не істеп жатыр мына жақта не істеп жатыр управлять етіп жүр ғой енді сонымен тұрады да екінші тайм басталды екінші тайм басталды счет қарасам әлі бір 12 минут бар әлі ойын олар бір 2 минут қалғандай шанығып кәдімгі бір болады ғой бір жарым минут қалған кезінде уже басқа шанс жоқ уже он екі мыналар не істеп жатыр деймін да сол ойынды спокойно ұтып алатын ойын еді ол бар емес па өздері қайнап кетті да уақытты пайдаланбай қалды шанығып тез жетпейді содан кейін арттан кейін айтып жатырмын ғой азамат олар 4-0 қылып жатып 4-4 қылып сосын барып сөйтіп ұтылды ғой негізі не туралы айтып жатырық қой жаңағы жанкент пен құмжек туралы
Құмжек, Құмжек енді біз атты. Жанкент пен Құмжек тұр. Жанкент мен біраз күтпедім, ойындарына жақсы бастап кеткен шығар. Жоқ, балдарда пісті. Жанкентті балдарда пісті. Осы лигада уже қай команда болмасын, ауылдың командалары бәрі көріп, жалпы жаймен уже келесілі вообще қорқуға болады ғой. Келесілі уже жаңа фаворит командаларға орын жоқ шығар деп ойлаймын. Бұл командалар енді келесілі А лигаға ойнауға бар ғой, возможность бар ғой. Жоқ, соны айтып түсіндіріп жіберіңіз. Оны былай белгісіз. Жоқ, Нұрхан ағамыз ең біріншісінде бізге бір лигасының несін шақырып алды ғой, барлығы 22. Ол 20 адам келді, сол кезде айтты. Егер деді, бірінші орын алған команда аға шығады, бірақ немен 100% төленбей. Екінші орын алған команда 50%-мен шығады. Взноспен. Иә, взноспен 50%-мен шығады деді. Ал үшінші орын алған команда деді, А лигасында соңғы орын алған, мысалы, 12 команда болса, 12-сінен иә кетеді ғой. Сол 11-ші орын алған командамен секавой ойнайды деді бір-бірін. Деді енді ол. Енді. Ары қарай қалай болады? Жоқ көп десе болды. Келесі жылы ол, бірақ келесі жылы мен мынандай да әңгімесін. Келесі жылы ол мына егер мына залға баратын болса, ол кезде суперлига болады. Сосын А лигасы болады, Б лигасы болады, С лигасы. Одан кейін сын білмейді. Солай болады деді да. Үш жетеді ғой. Сосын суперлигаға қатысатын команда, 10 команда ма сондай болады да. 8 команда. 8 команда. Еще олардың жаңағы составтарына қарай алына ма сондай. Иә, сондай. Кім болса сол қатыспайды деген. Сондай болса екен деп отыр, қазір белгісіз. Ол да деңгейі. Ол жақта кеше ғана А лигасында белгілі болды ғой, 8 команда. Сол 8 команданы апарып суперлигаға салсаң, өздері қайнап. Жоқ, мен ойлаймын. Мына взносты бар емес па? А лиганың взносын абзал көбейту керек. Че? Жалпы мынандай жерде судейский состав бар. Иә? Былай келген кезінде енді еңбек қой жігіттердің мына. Жалпы оларда бір ұжым ғой. Иә, еңбектер бар. Мысалы, 22 команда, 22 тур. Мысалы, кеуізде судейский составтарды көріп жүрсің, балалар шаршайды ғой. Иә. Еще оларға игроктар сөйлеп. А лиганың взносы қанша? 130. 130 ба? А лиганың Алиганың жұмысын 200 мың қылып салу керек. Ой, ол деген анау. Абзал, сен ойбай дейсің ғой. Командаңа шықпайды ғой. 200 мың теңгеге спонсор іздейді. Спонсор жоқ командалар бар. Жоқ, жоқ командалар. Ол кезде сөзіңіз жаны бар ол жеке. Ол кезде таза кәдімгі задачасы бар командалар ғана келеді. Зат командалар келеді 200 мың. Сосын жаны мықты ал не команда жа уровень білетін командалар уже жаңағы бір лигаға түсе береді деген жоқ енді ол жеке былай ғой бұл жерде мысалға 8 команда да бар 8 командаға 200 мың взнос береді дегеннің өзінде А лига береді Б лига береді ол дұрыс шығар ғой көтерген суперлиганы айтып отыр дұрыс қой көтерген енді сен А лиганы 200 мың қылғаннан суперлиганы қойғаннан кейін А лиганы да көтеру керек болады ғой дұрыс ол жерде жігіттердің еңбегін бағалау керек ақшаны взносты көтеру де керек шығар бірақ оның артындағысын да ойлап қою керек та ол былай ақша ғой ол деген ол ақшаны ертең сұрау да бар ғой көрдіңіз ба жоқ қара ол жерде әңгіме деген дүние адамды жоқ сату судейский состав ол кезде желаниемен де келіп жүр ғой жігіттерде уже осы не істейік мысалы жұмыс жасайық деп ол кезде судейский состав бұл жерде де жақсы болады призовой фонд та жақсы болады деп ойлаймын өзім бәрі сол кезде мен ойлаймын сосын жаңа табылады ол 200 мың деген шын задача қойған команда спонсор табады мысалы ол жеке сіздің алдыңғы жылғы құрамыңыз болса, алдыңғы жылғы. Солмен А лигасына кіретін болсаңыз, 200 мың взнос десе кіресіз ба? 200 мың взнос десе мен өзім 200 мың взносмен өзім кіргізем. Кіргізесіз, иә? Бірақ енді сасап дұрыстайсыз ғой. Сасап дұрыстаймын, өзім үшін дұрыстаймын ғой. Өзім үшін дұрыстаймын. Өзім беріп тұрып, ең соңда жүрсең қызық емес қой. Мысалы, жаңа взносты туралы ма емес па? Мен өзімнің бір зарплатамды салдым. Мысалы ше, енді школьниктің екі баласын алдырттым. Сосын Қызылордадан жаңа кімді алдырттық ғани мен қазалы бала сосын нұрлыбек достар 96 ойнап жатыр мысалы жасыратыны жоқ олардың келуіне мысалы 30 мың мысалы 40 мың ақша керек болады әр ойын сайын онымен бүйтіп суббота сайын уже жалпы мен ойланамын сол 40 мың теңге қаяқтан табамын деп мен спонсорым жоқ өйткені өзім ғой ал спонсор болса ол смело ғой мына новыйдан ашылатын залға егер біз баратын болсақ жаңа сіз айтып отырған взносқа барады деп ойлаймын барады ол кезде железо бетонна барады енді бейік та А лиганың Б лиганың сезон біткеннен кейін талқылап бір подкастқа келерміз мына жерде Б лигада айтылмай қалған командалар бар сол жерге айтып өтейікші кішкене айтылмай қалмасын сосын міне мынау Б лиганы біздер таныстыру болсын иә сосын осы комментарийдің астына Б лигасы жайында сұрақтарды қойсын адамдар қойыңдар жаңағы лига шығарылған болады иә сосын біз осы Б лигасы біткеннен кейін
Амин бұны қосып, лиганың ұйымдастырушыларын осылай қасымызға алып, сол сұрақтарды сол лиганың ұйымдастырушыларына қойсақ, сөйтіп, сезонды аяқтаймыз. Сезонды аяқтаймыз. Өйткені қазір біз көрермендерден келіп тұрған сұрақты қойсақ, бұл жерде ол лиганың ұйымдастырушыларына жауап берді. Өйткені ше, сезон біткеннен кейін ашық сұрақты қоюға да болады да, өйткені біздерде біраз сұрақты. Менің өзімде жүрген біраз сұрақ бар. Оны енді бұл жерде лиганың ұйымдастырушысына қою керек біріншіден, бас төрешіге қою керек сұрақтары бар. Сосын сондай бір сұрақтар болып тұр да, сол екі кісіге қатысты одан бөлек көрермен келсе сондай бір нақты-нақты сұрақтар бар еді. Оны сондай уақыттарда ұйымдастырсақ деген ой болады. Менде бір ой бар, сіздердің де ойларыңызды сұрайын, көрермендердің де ойын сұрайын. Осы жерде ол шығарылымды, подкастты былай алсақ, бір үлкен кәдімгідей здание тауып, осылай лиганың жетекшілерін отырғызып қойсақ, сосын көрермендерді шақырсақ мына жаққа. Сондай сұрағы бар, айтарым бар деген сияқты, енді талпа болып келмейді шығар енді. Бір санаулы келгендерді осылай камераның ар жағына отырғызып қойсақ, сосын оларға плюс бір микрофон қойып қойсақ, ана жерге, ортаға. Солардан келіп сұрақ қойып, сосын лиганың ұйымдастырушыларына сұрақ қойып, қалай болады? Болады, болады, жақсы-жақсы идея. Еркін форматта. Әмір арена болса екен. Иә, енді бұл лигасының айтылмай қалған команда қандай? Авангард жайлы, авангардтар. Бекарыстан би, авангард. Бекарыстан би, авангард, сосын біз бір команданы ұтып бардық. Биылғы сезонда өте жақсы ойын көрсетіп жатқан ол ЖДВ деген команда бар. ЖДВ-ны ұмытып кеттік қой, иә. Жандос. ЖДВ деген команда жайлы айтайықшы. Жандостың жандосын дейтін. 170-ден салатын штраф. Қамбасқа салатын штраф. Ойба, қатты кетті. Сосын 18 мен 17 мектепті ұмытпаңыздар. Орынбы жын ба? Орынбы соны кім? 18. Орынбы деп қалайды. Кім білмейді да, сол балдар маза қылады ғой мен, иә. Орынбы орынбы. Иә, бірден айтып кетейік, уақыт алмайық. Кім? Авангард командасы. Авангард, иә. Авангард командасы өткен жылы бұл лигаға ойнады ғой. Қатысты, иә. Иә. Биыл енді құрамы сол ауылдан шыққан команда. Өзгерген ау деймін. Өзгерген жоқ. Кешегі бір екі ойыншыны алды болды. Сосын есеп кеткен ба балдар, бұлар бұрынғы ойын. Кімдер? Авангард былдырғы ойын емес, бұлда шамалы тезетіндей ойын болды. Иә. Денсаулықтың сол бір Байқоңырдан келетін бір пьютеркісінің солары ең бірінші ойында тұрсақ Авангард тұрады деп айтайын деп жатқанмын ғой, ойындарын көріп жүрген боларсыздар деп жатқанмын ғой. Алдағы уақытта одан кейін Бекарыстан би екі. Осы жігіттер де ертең сөйтіп сөйтіп піседі да, ағалар сияқты болып шығатын да күмән жоқ. Бекарыстан би екі командасын жалпы мен кесі уровень жаймен жаймен көтеріліп келе жатыр деп өтемін. Жаймен деп. Өткенде ана 8-ші нөмірі де кім еді? Шашы мына жерінен түсіп тұрады Мағжан. Ол сол баладан. Топлево. Иә. Білмеймін енді оны. Топлево. Оқушы ғой бізде әлі. Иә, иә. Ол ойыны жақсы. Мен судьядың кезінде артта ұстауы, допты пас беруі деген сияқты нәрсені қарап тұрамын бір жағынан. Сосын Бекарыстан биден екі команда шығарғанның өзі дегенше нормальный не ғой. Жетістік қой. Бір кішкентай ауылдан екі команда шығарып отыр. Уже балдарлар мен Б лигаға. Көрдің ба? Осыдан шығады. Мен ауылдың жемін салып келе беремін ғой. Уже бір жерде ұрпақтар сабақтасты ғой. Ағаларын көреді. Жастар біз неге ойнамаймыз деген қызығушылық. Иә, кеше мен ана Б лигасында 23-те 4 баланы алып келдім ғой. Мен қуғым келеді, ол балдар ойнамай. Ауылдан 4 бала тарттым ғой. Бір 2 минут кірді ма, кірген жоқ па. Ренжіп, менде 18 бала жинап қойдым ғой. Мына жер сол кезде көрді ғой. Көрді да уже ауылға барды да, сол мен сол кезде Б лиганы көрген балдар ғой. Ол жеке бір команда шығарайық та тек. Ауылдан шығарайық. Солай қызығушылық болады ғой ауылдың балдары. Ауылдың балдары аузым шығып мықты. Жақсы. Иә, енді алдағы уақытта сол ағаларың жолын берсін сендерге деп А лигасында көтеріліп жақсы өнер көрсететіндеріне сенеміз. Руслан, мен Руслан деп есімде маған Қазал Сити жайлы бірдеңе айтайын деп тұр едім. Закария Руслан ба? Иә, сол жайлы айтамын деп ойыма түсіп кетті. Қуат ағамызға да ол рахмет айтуға болады. Енді ол жетекшілігі сол жерде. Иә. Шығарымды аяқтамас бұрын былай қылсақ, ол жеке мынаны сіз маған бердіңіз ғой. Ортақ айтып алдыңыз. Әңгімеге деп. Мен осыны көрермендерге сыйласам қалай болады екен? Жоқ, сен братан тағы біреуін бере саламын ғой дейді. Көрермендерге бұрын ойнатқым келіп еді да. Болады, ойнады ғой. Таза алтын емес, бірақ ойнатып көреді. Жоқ, есеп бар ғой. Жоқ, есеп не ғой? Бәріміз Б лигасының медалі ретінде. Б лигасының атынан, Олжекеңнің атынан естелік болсын. Былай қалсақ, комментарийде ойнатсам деп едім ғой. Болады, болады. Б лигасының бірінші, екінші, үшінші орнын дұрыс тапқан адам ең бірінші. Кім чемпион болады, кім екінші, кім үшінші орын болады деп. Сол адамға мынаны мен подарить етсек.
Бұлар болады. Иә, сол есел болып қалсын, әйтеуір қалсын, қалсын. Енді онда шығарымды аяқтаймыз ба? Қорытындылауға келейік. Бір ауыз сөзбен қорытындылап жіберейік бүгінгі. Енді бір ауыз бізді айтып жіберейік. 17 мектеп жайлы айтайық та, 18-ді айтайық, сосын нені айтайық та? ЖДБ-ны кішкене айтып жіберейік. Көргеннен кейін ЖДБ-дан бастайық. Бәрі ашып қарайды да, бізді айтты ма, бір лигасы болсын, бізді айтты ма, айтып жоқ. ЖДБ-дан бастайық. Бигбол деген команда қалып қойды мысалы Аралдан. Оны ертең айтамыз. ЖДБ-ны айтайықшы, ЖДБ былтыр өзі жазғы лигаға қатысты ғой. Үшінші орын алды ма, үшінші орын алды? Жоқ. Екінші орын алды. Екінші орын алды. Екінші орын алды ма? Оған жоқ деп сен. Бірінші орын аңсары. Үшінші орын алған жоқ деймін. Екінші орын алды. Орын алды ғой. ЖДБ алды. Ол кезде Бақытбек ойнады, ә? Бақытбек ойнады. Бақытбек ойнады. Бақытбек ойнады, өзім досым ғой енді. Қайтам өзіме кетіп қала ма? Солай таңдамайды демекші ғой. Сол кезде көп септігі дейді, әмірде де солай. Енді биыл Жандос досым деппін ғой, інім келді ғой. Бір былтырғы ойыншылар келіп, шамалы бір қызығып ойындары қалай? Сен тек арғы беттің ойыншыларын танисың ғой деймін, ә? Жас жігіттер жиналып енді. Біраз өсу бар ғой. Мен ЖДБ-ны Робин Гуд деп атап жүрдім. Неге? Өйткені өзімен деңгейлес командалармен басқаша ойнайды да, ал бірінші, екінші, үшінші бастапқы бес командамен басқаша ойнайды. Неге? Өйткені ақыры Ақбай тұтты ма, ұтты, Қамбаш тұтты ма, Қамбаш тұтты. Тағы қандай? Қазал Сити тұтты. Қазал Сити тұтты ма? Ұтты ма? Ұтылып қалды. Жоқ, бастапқы денсаулықты ше, денсаулықты. Денсаулықты тұтты мысалы. Қазал Сити тұтқан жоқ па не? Олар басқа-басқа денсаулыққа үлкен күш салады, өйткені аудандағы осы екі, енді қалай дейміз, темір жол. Олар ойнап кетті ма? Ойнап кетті, ЖДБ ұтты. Жаңағыдай фаворит деген командалардың бәрін ұтты. Олар кімнен ұтылып қалды? Бауырлардан ең бірінші ойында 9-2 ұтылып қалды. Қатты ұтылып қалды. Ұтылып қалды, ұтылып қалды. Ұтылып қалды ма? Бауырлар ұтты деген кезде осы артынан қалып сөйлесіп тұр ғой. Артынан қалып сөйлесіп тұр ғой. Біз массажда айтып отырмыз деп. Әңгіме бір машинаға мінейік та. Біз қокеңді негізі бар емес па дастан абзал, біз көп жаңағыдай не істеп тастап жатырмық, тоқтатып тастап жатырмық, бар емес па? Кешеде де мүслиммен келе жетін кезінде де осы комментарийден айтылып жатты ғой, неге тоқтатып тастай береді ана жігіт деп, бар емес па? Сол сияқтыны комментарий оқып отырамын ғой мен. Қоке, сізді тоқтатып тастап жатыр. Туралы сөйлеп отырмын, айтшы. 17-18 Бекбауыл. Мен 18-ді ең бірінші турда келгенде бізбен ойнады ғой. Иә, ұтты ғой сенде. Ұтты, иә, ұтқан білем, бірақ біз ұтылып қалатынымызды мен біліп тұрдым сол кезде ше. Ана құрамды көріп, кәдімгі бірінші пятерка, екінші пятеркада де кілең футболист балдар допты ұстап, допты беріп, өз кәдімгі былай айтқанда школасы бар балдар. Фундаменті бар балдар. Фундаменті. Фаворит деп мен басында соларды ойладым. Ай, осылар фаворит бірінші орынды 18 алады шығар деген сияқты ше. Кейін білмеймін мен қалай, неге олай болып кеткен. А то Миколар бірінші пятеркада ойнап жүрген жігіттер жылда кәдімгі А лигасында ойнап жүрген команда ғой. Соңғы 1-2 жыл болған шығар ойнамағанына. Иә, алда болмай қалды ғой, сырттан кетіп қалды олар. Сол Миколарды көрдім де, мен уже Султаным бар ана. Бастапқы 7 тур Султаным сол аяғы дейтін енді аяқ. Ол аяғын сындырып алып кейін кезде ойнамай кеттім. Кейін жай-жай ойнап қойдым. Чемпион болады деген фаворит команда мен ойымша солар болған. Бигбол дейді ғой жа. Сол команда есімін шығара алмай отырмын. Бигбол деген команда басында негізі өздері келіп ойнап жүрді ғой деймін. Одан кейін ойыншылар осы тексеруіне алдырды деместі. Одан кейін папаларын жіберді. Сол ойыншыларды басынан алып келгенде мүмкін оларды соңғы уақытта енді қазір жақсы ойнап жатыр жігіттер. Олай қосқанда мүмкін ол кезде де олар да күш салып осы бір ондықта жүрер ме еді деген ой ғой. Кейін алдағы уақытта енді келетін болса біздің лигаға қай команда қалып қойды тағы? 22 команда. 17. 17-ші мектеп. Айтып отыруда олай қанша уақыт қой, қысқа нұсқа айтайық, өйткені уақытта кетіп бара жатыр. Еркошта қазір жол жүремін дейді. Оқушы алып барады екен жарысқа. Сәттілік. 17 туралы айтатыны жоқ. 17 мықты футболист балдар. Борец болғанмен арасында жүрген балдар. Футболды қатты ойнайтын жігіттер ғой бәрі. Биғали. Биғали де жаңағыдай ғой, екі аяққа қарамайды. Футболистер тренер болады, борецтер футбол ойнайды деген сияқты ғой. Биғали де везунчик қой ол. Визучик деп айта алмаймын оны. Еңбекқор. Топты алып, до конца таласып, екі аяқпен оратып біреу ғой, иә. Еңбекқор ойыншы. Дәуренбек ағамыздың арқ көмегі бар шығар енді. Өзі ойнамаса да, өзі ойнап та көмектесті, өзі ойнамаса да сырт алаң сыртында тұрып біраз көмегін тигізді. Кім қосылды ғой оларға? Кім? Құндыз ағасы аты кім еді? Құндыз ағасы деп кеткен ол.
Наурызбай болсын ғой. Наурызбай да көп көмектесіп жүр. Бір түрлі қоясыз. Өте құндыз енді ол. Ол да енді ұзбор ойнап жүрген қыз ғой ол. Наурызбайға қарадым мен құндыз жақтайын деп. Сборный Қазақстанға десе, әйелдер құрамасында. Сосын ол да біздің жетістігіміз ғой, ол да. Бірден бір легионер әкеліп отқан команда. Ол құндыз да барса емес кім еді? Жоқ. Қамбақ емес кім еді? Қамбақшының балдары ойнап жатыр, өтеулер келді. Мысалы. Солар көмектесем ба деген сұрақ бар менің, келіп көмектесіп жатырмын екен. Өткен жолда бір тұрғана келдім олар. Енді ол оны алдынан бері келіп жүр. Келіп жүр ма? Енді ол оларға байланысты емес, олар көмектесетін шығар. Біздің құлағанымыз күтеді ғой қалай болғанда да. Қазал сети бізді бауырларды. Енді олар өздерінің екі ойынын ұтқанмен деп айтады. Енді мен мынау тақырыптан тыс бір тез-тез үш сұрақ қой, бір сұрақ қояйын, үшеуі бәріңізге бөлек-бөлек, сонымен бітіріп жіберейік та, сол сөзбей-ақ қояйық. Енді ол жекеден бастайын, ол жеке жалпы биылғы Б лигасындағы сіз көре алатын, Б лигасындағы ойыншы командалардың ішінен сіз көре алатын үш команданы айтыңызшы, келесі жылы А лигасында ойнауға осы командалар лайықты. Ол команда чемпион болмау міндетті емес, бірақ осы команда шынында А лигаға ойнауға лайықты деп үш команданы атаңызшы. Плюс үздік ойыншы. Жеке пікірім ғой, енді үздік ойыншыны былай. Үш команда ойнауға лайық, чемпион болу міндетті емес. Үш команда мен енді біріншіден Ақпайды көргім келеді. Ақпай? Ақпайды, иә. Жігіттер дәл осындай настрой болса, иә, былай одан кейін екінші көргім келеді, бауырларды көргім келеді. Бауырлар. Иә, бауырларды, Манат, кімдер, Еркоштар, тағы бір составына тағы бір ключевой игроктарды қосса, уже А лигасына лайықты. Енді үшінші команда, бізде үшінші команда бір Горттың жігіттерінен бір жаңалық күткім келеді да. Иә, мынау жаңа Горт 18, Горт 18 ғой. Қалай аты команда аты? БЖСМ. БЖСМ. Горттың балдарынан, Горттың жаңа 18 бен сосын Қазал Сити мен, иә, бір қала, О қала деп шықса, бірігіп бір составты неге жіберді, А лигаға жіберсе деп ойлаймын да. Сол жігіттерден бір үміт күткім келеді. Бір сені. Ақпай, бауырлар, сосын қаладан бір команда көргіңіз келеді. Сіз қойке. Мен сол өзіміздің бауырларды көргім келеді. Сосын Ақпайды көрем. Сосын жыдылы болса деймін. Бәрекелді. Өткенім, Темір жыл айтар едім. Темір жыл осы ойыннан кейін балалар кетіп қалған деп жан жаққа қарай. Мен. Или кетпей ма? Менің алдағы уақыт шешеді. Ондай нақты бізде келісім шарт, ондай ештеңе жоқ. Любой время кетіп қалады. Биыл ғана келісім отырсыңдар ғой сендер. Иә. Ол қымбат болып кетсе, Дархан мен Олжас ағаларымыз гонорары келесі жылы. Дархан ағамыз да мысалы ойнамаймын деді ол басында. Соғай аяғында травма бар деген сияқты. Мен Дархан ағам да тартамадым. Ол жерде өзінде травма бар. Қинап ойнатты. Енді дәке өзің үш команда. Мен өзім үш команда, бауырлар бірінші. Еркош, Манат, сосын Наурыз келсе, Ақтөбеде жүр ғой, Наурыздың формасы кеп келді, жоқ болса да. Сосын қасына тағы да бір Орян бар. Негізі 11-де жас балдар көп қой ойыншылар. Сол жас балдардың ішінен тағы да мықты балдар алып алса, А лигаға смело кіріп кетеді ғой бауырлар. Негізі жас балдар. Бауырлар сосын. Иә. Одан кейін екінші жаңа Горт өзіңіз айтып отқандай. Горт өткен осы уақытқа дейін біз кейін А лигада көріп келдік. Кейінгі бір-екі жылдықта көре алмай қалдық. Не? Горт сол баяғы бабына оралса, мен Қазал Сити 18 деп айтпаймын. Не? Сіз сияқты жалпы Қазалы оралса А лигаға. Ойыншылар көп ол жақта. Ойыншылар көп. Сосын екінші командасы. Біздің поколениеде біздің анау ол жақта Самат Жұбанияз ағайымыз. Самат Гортқа барғалы, содан 93-тен бастап, 93-ші жылдардан бастап ғой деймін тренировать еткені. 93 пен 96-ға дейін қателесуім мүмкін. Сол аралықта сол школадан шыққан ойыншылар жедет Гортта. Сол балдар бірігіп команда шығарса, мен қуанар едім. Үшінші команда? Үшінші енді айту қиын. Үшінші менде сұрақ белгісі. Өйткені таза былай задача қойып, жылда ойнаймыз деген сияқты мен команда көріп тұрған жоқ. Сұрақ келесі командасы дайын болсаңыз келсеңіз болады. Келсеңіз болады. Ируш. Енді бірінші өзіміз. Иә. Кім айтсыңдар өзіңіз. Бәрін айтып қойдыңыз. Бірінші өзім, екінші бауырлар болса, екінші команда Ақпай деп ойлаймын. Ақпай өте лайықты деп ойлаймын. Үшінші сол Аралдың командасы Қамбаш. Қамбаш енді қазіргі соңғы екі турдағы ойын емес, осының алдындағы турда сияқты ойнаса, А лигасына бірден бір үміткерлер. Неге?
Өзіңіз? Мен өзім білмеймін, мен жаңағы сол бәрін келсем де, бірақ тосалды осы бір қазал сезейдін келгенін қалай, мен өзімше Алигаға өткені Гордтан бір команда міндетті түрде ол ойнау керек Алигаға. Сосын Аралдан бір команда бізге жетеді, Порттың өзі сол да қанса ойнайтын болса, ол деңгей төмен деп айтпаймын команданы, бірақ Данни Мамед аның ойына келетін Порт солай орнында қала берген дұрыс, одан бөлек қазал сезейді қосса. Сол команда айтып отырмын, өзім бір команданы айтып отырмын да, болды. Ал қалған екі команда енді чемпион болып итак барады ғой. Сол жігіттер сол жақта ойнай береді. Деп ойым ғой өзім. Ал құрметті көрермендер, сіздер Алигада келесі жылы қандай командаларды көргілеріңіз келеді? Төменге астына жаза кетіңіздер. Комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар, достарыңа таратыңыздар. Сосын мына медальді ұмытып кету жолына бірінші, екінші, үшінші орын кім болады, соны бірінші дұрыс тапқан адамға осы медальді подарить етеміз. Ол жекең өзі бейтіп. Білетін болады ол. Солай ма ол жеке? Подарксы бар артында. Сосын... Подарксын береміз, жалғыз медаль. Кол беріліп деп. Подарк шықты ма ұзын? Иә, подарк. Есімден кеден жоғары бар. Құрметті ортаңғы YouTube каналының көрермендері, жалпы бұл шығарылымды шеке болып қалды деп есептемеңіздер. Өйткені біз алдағы уақытта жаңа айтып өткендей, А-лигасының Б-лигасы біткеннен кейін үлкен көлемде қорытындылап өтетін боламыз. Ол жақта барлығын айтамыз, бұған дейін айтылмай келген көп сұрақтар болды. Ұйымдастырушыларға, төрешілерге, мынау А-лигасында ойнап жүрген ойыншы неліктен Б-лигасында ойнайды деген сұрақтар келіп жатыр. Олардың барлығы сол жақта қойылатын болады. Одан бөлек тағы да көп енді ашы сұрақтар. Соның барлығын жауап бере алатын төрешілерге, жетекшілерге, ұйымдастырушыларға міндетті түрде қоямыз. Ол шығарылым бізде алдағы уақытта міндетті түрде болады деп айтып қояды. Соңында. Сол. Дастан өзің не дейсің? Жүргізуші ұнаса, лайк басып кетіңіз. Демеуші туралы, демеушіні бір мақтап жіберші өзі көрке. Иә, осы кезінде қанша КВН ойнап. Ең бірінші демеуші бұл жерде Айерке студиясы осы жерде. Не қарап айтасың? Айтадым ғой. Бұл жерде орын мен қамтап отырған Айерке студиясы жасұлан бауырымызға үлкен рахмет айтамыз. Және ол жарық шамдары мен мына камераларға стойка беріп отырған Нурсик аксессуарға үлкен рахмет. Және де осындай рахмет айтам десеңіздер, айтуды қаласаңыздар, сені де демеуші болуға шақырамыз, біз күтеміз. Асан, рахмет. Рахмет. Сізге рахмет. Сонымен аяқтаймыз.